ұшқан жастар едік бір дәуірдің мөлдіреген аспан еді бәріміз жазылмаған дастан еді армандастар дастар біз дәуірдің мөлдіреген аспан едік бәріміз бір өмір жолын бастап едік армандастар қайда абзал достар қайда замандастар қарлығаштар қайда екен біз дәуірдің аспан едік бәріміз бір өмір жолын бастап едік армандастар қайда абзал достар қайда замандастар қарлығаштар қайда екен арман қуған қиял қуған кезің қайда құрбы қыздар мөлдіреген көзің қайда сол алғашқы алаулаған сезім қайда армандасар құрдастар бір мөлдіреген аспан еді бәріміз бір өмір жолын бастап едік армандастар қайда абзал достар қайда замандастар қарлығаштар қайда екен біз дәуірдің мөлдіреген аспаны едік бәріміз бір өмір жолын бастап едік армандастар қайда абзал достар қайда замандастар қарлығаштар қайда екен замандастар қарлығаштар қайды екен бұл 1972 жылы жазылған ән замандастардың ұранына айналды қазақстан бұл уақытта экономикалық тұрғыдан маңызды кезеңдерге қадам басып жатыр еді әсіресе еңбек адамдарының қара күші мен маңдай тері маңызды рөл атқарды ал қазіргі шақта деп салыстырудың қажеті жоқта секілді бірақ еңбек адамдарының мәртебесін айтпауға болмас мәртебенің биіктігі құқтардың қорғалуына байланысты жалпы жұмыс жағдайындағы әрекеттерді бақылайтын бізде еңбек кодексі бар ал ондағы талаптар қаншалықты еңбекте ескеріледі заңды көбіне кім бұзады жұмыскерлер ме әлде жұмыс беруші бүгінгі эфирді еңбек құқтары және қауіпсіздігіне арнаймыз ассалаумағалейкум ағайын бұл ел арнаның жаңа қадамы біз бастаймыз қош келдіңіздер ортақ сауалды қойғым келіп отыр ә, студенттік шақтарыңызда сіздер жұмыс істедіңіздер ме студент кезімде жұмыс істедім екінші курста каникулға шыққан кезде ыыы ә, жасыл елде жұмыс істедім бірінші кезекте университетте сол жасыл елде жұмыс істей жүріп екінші бір жаңағы қонақ үйде күзетші болып жұмыс істегенмін екі айдай жұмыс істедім сол ең алғашқы менің табысым сол күзетшіліктен болған бірақ енді ә, сабақ кезінде емес сабақ кезінде жұмыс істесең ол сабағыңа міндетті түрде әсер ететінін түсіндім де, сосын ә, бұлай қойып тек каникул уақыттарында жұмыс істеп отырдым жақсы ыыы қарлығаш ханым сіз студенттік шағыңызда жұмыс істедіңіз бе иә әрине ыыы ә, біз енді өзіміз ауылда өскеннен кейін ә, заман қиын болды ол кезде сол кезде ыыы ә, ақша табудың жаңағы анамызға көмектесу үшін ыыы ә, жаңағы каникул кезінде бізде жұмыс деген жағдай бар яғни уақ... сабақ уақытында жұмыс істеген жоқсыз сабаққа -жо -жо -жо, әсер етеді ол кезде атанамыз қарсы болатын және осындай студент кезде тағы да ақша тауып жүрген кейіпкеріміз бар экранға назар аударайықшы астана қаласында ұнаев атындағы колледжде студентпін студенттік өмірден кейін үлкен өмір басталады ғой енді жұмысқа тұру дегендей ыы өзім де солай көрдім енді жұмыс істеймін деп бірақ он сегіз жасқа толмаған балалар көп қой кө. соған байланысты кейтімұатқа біз отыра алмаймыз ақшаға алдаған кездері болды сені көрдік боны стегін болмайды сен маған керек емессің деді сол маған төлеген жоқ шығарып жіберді жұмыстан біздің балалар сол жұмысқа тұра алмағаны ә, үшін ыыы солай оңай ақша табу жолдарын дедовщина арқылы балалардан ақша сұрап қысым көрсетіп сол балалардың ақшаы теді соны естуім бар бәрекелді қуаныш бүгінде өзі жұмыс істеп өз нәпағасын адал еңбекпен тауып жүр қуаныш нешінші курста оқисың оқи мен қазір үшінші курста оқимын үшінші курс қай курстан бастап ә, жұмыс жасай бастадың енді бірінші курстан бастақ деп айта берейін өйткені ата анама қысым салмай ата анамдды бір қуантайын деп енді оқып жатқан ақшаны енді сол өзім төлеп дегендей өз дегенде. ол бір жағынан дегендей дұрыс иә бірақ жұмыс істегенің сенің сабағыңа әсер еткен жоқ па ыыы жоқ мен сабақ пен жұмыстың арасын бөліп уақыттың бәрін ы реттеп өзім қарастырып отырдым қуаныш бұған дейін неше жұмыс орнында жұмыс істедің ыыы бұған дейін мен үш жерде жұмыс істедім ыыы бірінші жұмыс жерім ол даяшы екінші жұмыс жерім ол енді диджей яндай үшінші жері енді ы мобилограф енді айта кетейін ыіы бірінші жұмысымда официант кезінде ыыы менде енді жұмыс беруші жағынан көп сылтау болды менде өйткені жұмысқа тұрған кезде ыыы ә, ең бастапқы бағасы енді бір күндік ә, төлемі он бес мың еді бірақ бір апталық ақшаны енді ә, бір апта өткеннен кейін береміз деді мх ә, үш күн өткеннен кейін маған ыыы ә, бұл болмайды біздің ә, дәмханамыз минусқа кетіп жатыр деп бағасын әдейі түсіп тастады келіскен бағаны берген жоқ саған иә yeah. бірақ шартта осындай бағада осындай осындайға келісемін деп қол қойды өздері келісімшарт болды арада иә yeah. сосын бірақ мен ыы ә, кімге жүгінерімді білмей қалдым ата анаңа айту ой болған жоқ па жоқ олар енді ә, мәселегеқ келмедіз айтқым келмеді сонда ештеңе yeah. жасамай отырдың енді мен таныс әңгерлерден сұрадым енді олар да шешеміз деді да бірақ нәтижесі болмады иә естуім бойынша олар әдейі сол ыы ә, басшылары өздерінің қалтасына салғаны деп ойлаймын өзімнің мхм сізді алдап кетіп отыр иәи мәселен тағы да екінші оқиға болды ыыы ә, жұмыс беруші жағынан ыыы достарым да кезігіп қалыпты соларға мхм яғни үш күн ыыы сені көреміз дейді жұмыс атқарғаныңды дейді ыыы бірақ өкінішке орай төртінші күні шыға береді уақытылы бардым уақытылы келдім мысалы айтқандар шетелден азаматтар келді мысалы оларға келіп мысалы қалыңыз қалай осындай осындай сіздерге қандай ыы көмек көрсете аламын деп ағылынша кәдімгідей ыыы деңгейде сөйлесіп ыыы бірақ олардың айтуынша типа сенің жұмысың бізге ұнаған жоқ развозка питание ешқандай болған жоқ менде сонда қанша жерден құрып қол қайттыңыз ыыы сол бір екі жерден бір екі жерден қанша теңгеден айырылдыңыз жалпы сомасы 300 жүз мыңдай төрт жүз мың теңгеден әжептәуір ақша ғой ендл барған кезде сіз бірден шарт сұрайсыз ба әрине сұраған кезде танысып, кім директор кім администратор бәрін біліп алып Келісім шартты жасас... yeah. жасайтындар көп па келісімшартсыз істейтіндер өте көп иә қазіргі таңда мысалы сіз жұмыс берушіге барған кезде ол кісілер келісім ә, ә, шарттың қажеті жоқ ә, осылай да жұмыс істей бер жәй сөзбен келісіп алсақ деген жағдайлар болды ма иә yeah, болды бірақ ә, олар, ә, олар тоже аз бағасын түрді. бірақ берді олар енді қазір жұмыссыз жүрсің бе? Да? қазір ә, енді жұмыссыз дегенде анасына шықтығой менді жұмыстардан өзім бірақ нақты жұмыс дегенде. жоқ нақты жұмыс жоқ иә қуаныш сол сол бетің қайтып қалған жоқ па бәрібір маңдай теріңді төгесің бірақ сенің ақың қайтпайды деп ыы жоқ сағың қорқыныш қалды иә біра келгенде өзімнен келген жас балаларға студенттерге сол ақылымды айтамын осынай осындай ыыы келісімшартқа қол қойып дегендей менің қателігімді жасамаңдар деп неге сен жұмысты тастап тек қана оқумен айналыспайсың өйткені ата анама ауыр салым келмейді оқу жағынан дегендей өйткені ата анам мен зейнеткер ғой бибігүл ханым енді сіз жағдайдың мән жайын естіп отырсыз бұған не дейсіз мхм біріншіден бұл бірінші бірінші сұраққа жауап беру үшін ыыы шарттың қай түрін жасасқандығын білу керек та бұл азаматтық шарт па жоқ еңбек шартына қол қойдыңыз ба қандай шартқа қол қойдыңыз нотариус арқылы нотариус арқылы жұмыс беруші еңбек шартын жасамайды иә әр жұмыс берушінің өзінің жаңағы еңбек шарты болады содан кейін ол нотариус арқылы жасалмайды еңбек шартыол бар. бала емес он сегіз жаста ол бала емес 16 жастан бастап он жастан он алты жастан бастап еңбек кодексіне сәйкес кез келген 16 жасқа толған азамат ата анасынсыз жаңағы ұрқса, олардың рұқсатынсыз еңбек шартын жасауға құқылы бар 16, 16 жастағы бала деп айта алмаймыз уже он 16 жасқа дейін егер де еңбек жасаймын қызмет көрсетемін десе ата анасының біреуінің жазбаша ныс, нысанда жасалған рұқсатын негізінде ғана еңбекке тұра алады еңбек қатынастарына түсе алады он жастан бастап кез келген азамат еңбек етемін десе еңбек шартына өз жаңағы бастамасымен кіре бересіз бұл жерде егер де сіздің құқығыңыз бұзылған кезде біз енді құқықтық мемлекетте тұрып жатырмыз ғой бұл жалпы менің ойымша негізі қазір мектептерде құқық негіздері деген пән бар соны оқыдыңыз ба иә оқыдым иә соның негізінде сіз негізі бұл жерде мектеп... мектепте дұрыс білім отыр үлкендердің осы... кездері осы келісімшарттан оқымай ыы ә, жапа шегіп жататын кезде бо енді мектепте значит дұрыс оқытпайды себебі бұл жерде элементарный білім ол дейтін құқықтық сауаттылық дегенді білдіреді еңбек шартына түскен кезде міндетті түрде шарт болады егер де сіздің құқығыңыз бұзылатын болса кез келген адам еңбек құқығы бұзылған адам еңбек инспекциясына барып өтініш білдіре алады оны барлық осы еңбек қатынастарына түскен азамат білу керек бізде прокуратура деген органды білесіз ба иә біле. білесіз неге сіз прокуратураға бармайсыз енді қараңыздар енді біз кез енді келген болып тұрғы, енді өз Бол жерде, Бол жерде... Құрқырма... сауатты бала сіз грантта оқып жүрсіз ғой жоқ грантта оқып жарайды студентсіз сіз жарайды уже мектепті бітіргенсіз аттестатыңыз бар бұл жерде давайте біз айтпайықшы андай бір бала кішкентай бала бес жастағы бала отырса мен айтушы едім мынау бес бала, бес жастағы бала давайте бәріміз отырып алып аяйық деп енді 18 16 жасқа толған ер жігіттерді егер де қызмет еткім келеді деген Жанағы өзімнің еңбекке деген қабілетімді жүзеге асырғым келеді деген азамат еңбек шартын жасайды Егер де, мысалы өзінің қызметін дұрыс көрсете алатын болса жұмыс беруші жанағы оның жалақысын төлейді жаңағы қатынастары ары қаратай жалғасады құқығы бұзылған жағдайда мемлекеттік органдар бар еңбек инспекциясы және де прокуратура егер де осы екі мемлекеттік органға тегін негізге кез келген адам бара бірақ егер де жарайды мен прокуратураға барғым келмейді деген кезде заңгерлер де көп қазір студент пен жұмыс берушінің арасында келісім шарт жасалмаса, yeah. жасалмаса тартылады. енді қараңыздар жалпы еңбек қатынастарына түскен кезде екі субъектіміз бар иә жұмыс беруші және қызметке, жұмыскер ол екеуі құқықтық қатынасқа түскен кезде жаңағы өзара келіссөздер жүргізу арқылы жұмыс беруші жаңағы жұмысқа адамды қабылдаған кезде оның таңдау құқығы бар біз мысалы айта алмаймыз сіз кез, ә, ә, азамат келді ма жұмысқа кіргісі кел, келіп деп міндетті түрде сол азаматты алуға сен міндеттісің деп жұмыс беруші біз міндеттей алмаймыз екеуі келіседі екеуі шартқа отырады яғни өзара құқықтар мен міндеттер пайда болады, болады деп айтамыз шарт болмаған жағдайда Заңға ма... сәйкес айтайын еңбек е... ай, қатынастары туында туындамады деп біз айта алмаймыз себебі нақты еңбек кодексінде осындай норма бар егерде жұмыс беруші еңбек шартын заңда көзделген тәртіппен яғни жазбаша нысанда кем дегенде екі данадажс жасамаған болса еңбек қатынастары туындады деп есептелінеді мінікер өз еңбек функциясын атқаруға жаңағы қай күннен еңбек функциясын атқаруға ә, жіберілді яғни міндеттерін қай күннен бастап орындап жатыр сол күннен бастап еңбек қатынастары туындады деп есептелінеді Егер де сіздермен еңбек шарты жазбаша нысанда жасалмай сіз мысалы уже бір ай жұмыс жасап жатырсыз бірақ еңбек шарты болмаса сіз Үй, ембек инспекциясына барып өтініш білдіре аласыз яғни ембек инспекторы келіп құқық бұзушылықты анықтап соның негізінде предписаниясын қалдырады яғни бұл жұмыс берушіні жаңағы әкімшілік кодекске сәйкес ембек шартын дұрыс жасамағандығы үшін рәсімдемегендігі үшін әкімшілік, ә, ә, әкімшілік жауапкершілікке тарта аламыз келісімшартсы жұмыс жасайды бірақтан соңғы айлығын ала алмай жұмыстан шығып кеткен кезде бір конфликт болады ғой бәрібір соңынд айлығын ала алмай жүреді сол кезде айтады келісім шартымыз жоқ қой бара бер дұры емес сенмен жұмыс жасағанды дәлелдей алмайсың деген секілді де дәлелдей аламыз дәлелдей аламыз ғой әрине заңгер болғаннан кейін мен сізге жүз пайыз айтайын дәлелдей аламыз бір жыл жұмыс жасаған адам мысалы әріптестеріңіз бар видеоңыз бар кез келген адам қазір өзі сам себе режиссер болып жүрген заманда қалай біз дәлелдей алмаймыз жұмыста ана құжаттарыңыз бар жасаған жұмысыңыз бар клиенттеріңіз бар кез келген адамды біз сотқа куәгер ретінде тарта аламыз сол себепті біз мүмкін ештеңке жасай алмаймыз деп айту ол дұрыс емес студент яғни кәмелеттік жасқа толмаған болса ше жа? кәмелет жасқа толмаған болса яғни 18 жасқа толмаған адамды біз жұмысқа ала аламыз мысалы 18 жасқа толмаған баламен еңбек шартын жасауға тыйым салынатын жаңағы бір норма бар ол мысалы ә, арақ шарап сататын жерде 18 жасқа толмаған баламен еңбек шартын жасауға болмайды сонымен қатар жаңағы ауыр жұмысқа аса қауіпті жұмысқа 18 жасқа толмаған ә, жаңағы баламен еңбек шартын жасауға болмайды деген бізде жалпы арнайы норма бар одан кейінгі жеңіл жұмыстарға 18 жасқа толған адаммен кез келген жұмысқа тал, тарта алуға иә yeah. енді мынау түнгі жұмыс студенттердің көбі сол түнгі жұмыста жүреді бұл түнгі жұмыста жұмыста дұрыс? Болмайды менің білуімше жұмыскердің тарапынан кететін ыы ә, соңынан болғандағы қателік негізінен ә, құқықтық жағынан талап етуге келгенде біз уақыт таппай қаламыз энергия таппай қаламыз немесе басқа дүние ресурс yeah, өткізіп аламыз онымен соттасып жүргеннен немесе жаңағы құзырлы органдарға барып шағымданамыз ол қайтадан түсініктеме жазады ары қарай сотқа кеткен жағдайда сот процесі оның бар, басқа барлығы қаншама уақытын алады міне ортамызда отыр студенттерге тіптен сабағына кедергісін тигізеді сондай жағдайда сондай жағдайда жарайды енді бір айлық айлығым ғой деп көп жағдайда бізде жұмыскерлер қоя салады ал негізінен қоя салмау керек осындай халықтың ә, осындай түсінігін ә, біліп алған жұмыс берушілер көп жағдайда осындай бір айлық екі айлық көлемдегі айлықты төлемей қою деген жағдайлар біздің елімізде көп кездесіп отыр сондықтан өзінің құқығын біліп соңына дейін жеткізуді біздің халық негізійрә болмаса менде мысалы тәжірибеде осындай бір фактлер болады мысалы жастарды еңбек қатынастарына тартады бірақ оларға айтады біз сені қазір дейді стажировкаға қабылдап жатырмыз дейді сен осы жерде қазір бір ай екі ай жұмыс жаса дейді өзіңнің жаңағы оң нәтижеңді көрсет содан кейін ғана бар біз сізді жұмысқа қабылдаймыз дейді да кәдімгідей бұл алдайды адамды ол заңға қарсы н қуанышта да дәл жағайстажировка жалпы бұл жерде мен заңгер ретінде айтып кетейін еңбек заңнамасында стажировка деген ұғым жоқ тіпті үш күнде жоқ тіпте жоқ үш күнде жұмысқа келдіңіз ба еңбек шарты жасалуы тиіс сол еңбек шартын ішінде жаңағы сынақ мерзімі деп үш айға дейін мерзімді егер де егер де жұмыскер міне жұмысқа сіз сияқты жастар келген кезде сізге жұмыс беруші мен сені стажировкадан өткізгім келеді стажировкадан өт десе сіз бас тартасыз басқа вариант жоқ бұл жерде сіз я келісесіз я кетесіз негізі мен сіздерге заңгер ретінде енді сізге кеңесім ретінде ондай жұмыс берушімен сіз ы ә, мүлдем еңбек қатынастарына түспеңіз егерде стажировка деп жатса бұл алдаудың бір түрі енді... яғни адамның адамды пайдаланудың бір түрі. енді бұл да бір сабақ шығар келесіде қуаныш пысықтау болады нұреке бұндай жағдайлар бәріміздің басымыздан өтіп жатады ғой негізі ә, менің қасымдағы группаластарым болды қасымда достарым болды түске дейін жұмыста болатын болса түстен кейіннен кешке дейінгі дейін аралықта жаңағы бір ә, аптекада күзетші болған немесе бір жерде официант болған достарым болды ыыы енді ол адамның өзіне байланысты сабағына кері әсер еткендері болды оқыдан шығып қалғандар болды. болдын Ұұстын... енді кінәлай алмаймыз бірінші кезекте себебі әлеуметтік жағдай деген нәрсе бар білесіздер кейбір отбасылар енді президентіміздің өзі айтып өтті елімізде жаңағы ең төменгі күнкөріс деңгейінен өмір сүретін азаматтардың саны бір миллионнан асып кетті дейді сондай отбасылардан келген мысалы құдай бұйыртып грантқа түсіп кеткен балалар келеді ол стипендиясынан айырмау керек бірінші кезекте сабақты да жақсы оқу керек екінші кезекте өзінің жүріп тұруына басқасына жететін қаражат табу керек кейбір отбасылар білесіздер ма сіздер оқып жатқан студентінен ақша күтіп отыратын отбасылар бар себебі әлеуметтік жағдай өте төмен соның барлығын есептеген кезде ондай балаларды кінәләй алмайсыздар жұмыстан ы шығып кеткен жағдайда бірақ екінші жағынан сабақта сабақты әлсіретпей алып жүру негізі маңызды мен жалпы енді өзім осы салада жүргендіктен жоғары оқу орнында мен біз енді студенттерге жұмыс істе деп істеме деп ешқандай талап қоя алмаймыз мысалы бізде мына дәрігер болып оқып жатқан студенттеріміз бар мысалы медициналық университеттерде оларға кәдімгідей қатаң талап қойылуы керек мысалы олар егер мысалы қазір жұмыс жасап жатса одан болашақта қандай дәрігер шығады деп айта аламыз ны иә ғат мүмкіндігінше жағдай жасалу керек жаңағы шәкіртақысын көбейтіп ы жалпы мына білім алуын өйткені мысалы қараңыз олардың қолында адамның өмірі тұр ғой егер ол қазір дұрыс білім алмаса ертең одан болашақта қандай дәрігер шығады өзіңіз ойлаңызшы мысалы сіз қазір мысалы медицинада оқып жүрген студенттерді сіз бірінші курста жұмысқа алу үшін олар бармайды өйткені ол жерде мысалы санитаркаға қанша ақша төлейтінін біледі ғой түнімен жүріп санитарға болғысы келмейді бірінші екінші курста олар барады да қай жерде ақша көп төлейді официанттар күнделікті төлейді істемей десек те ол істейді түнде барып та істейді кейде таңертең мысалы студенттер отырады ұйқысы қанбайшнарханым енді қараңызшы ислам мырзаның өзі осы парламент мәжілісінің депутаты болғанға дейін де студент бола жүріп жұмыс істеген кездерін де көргенбіз мен көп жұмыс жасадым жасыл де істедім жаз жазды уақытта Хан шатырда грузчик болдым міне сана қоғамдық қорында интервьюер болдым ыы және даяшы да болып көрдік енді талай жұмыс жасадық негізі менің ойымша бұл жерде әрбір адамның тұлға ретінде қалыптасуына байланысты бірінші кезекте эмоционалды интеллект деген сияқты мәселелер бар мен өз басым жұмыс таңдаған кезде көбінесе маған мамандық өз мамандығыма сай жұмысты іздедім менің мамандығым филология грузик болып жұмыс істедім дедіңіз грузчик сондай да уақыт болған сонда, сонда істеу керек болған кезде сонда кездерді. қажеттілік болды ма бұл негізгі әрине. сабағыңызға қатты әсер еткен менің ата анам ауылда тұрды павлодар ә, облысының ауылнда мен өз басым астанаға бірінші рет келіп студент болып оқуға түстім стипендиям сол кезде он бес мың теңге ғана ыы ә, кәдімгі күнделікті жүріп тұруына жетіспеді, жетіспеді. сол себепті түнде біз балалармен арна ә, арнайы шартқа отырып қан шатырда түнде киім тасып жүрді ислам мырза ал сабағыңызға қалай әсер етті жоқ сабаққа қатты әсер етті деп айта алмаймын бұл жерде адамның тайм менеджмент деген мәселесі бар өзің қалай қадағалайсың қалай дайындаласың енді мен ыыы ә, жаңағы өзім бір қатты қажеттіліктен болмаса жағдайым болмай ата анамның жағдайы деп бір қатты бір мәжбүрліктен көп жұмыс жасағаным жоқ бірақ мен өзімнің қатарластарыммен жаңағы группаластарыммен курстастарыммен олармен қызыққанымна мен мысалға солармен бірге мысалға қ ә, даяшы болсын басқа да бір подработка деп айтады ғой орысша бір уақытша жұмыстарға барып мен шынымен де жұмыс жасаған кездерім болды бірақ кейініректен мысалға жоғары курстарға келген уақыттарда ы мынау жұмыстарды таңдап белгілі мен енді экономика мамандығы бойынша оқығаннан кейін осы салаға жақынырақ там менеджер болсын сатушы болсын басқа болсын сол өзім алып жатқан мамандыққа бір жақын салалардан жұмыс іздеуге тырыстым мысалы оқып жатқан студент өзінің саласы бойынша жұмыс жасап жүрген болса оған керісінше оған пайдасы тиеді көмегі тиеді өте дұрыс айтасыз негізі университетте жүріп сол өзінің білімін саланың маманы болу керек жұмыс сабақ уақыты таңнан мысалы түске дейін дейік түстен кейін жарайды сабағын үй жұмысын тапсырмасын істесін делік одан басқа бос уақыт бәрібір әйтеуір бар сол бос уақытты қайда бір жаққа жұмсайды не болса оны бір жаққа тарта алады конструктивсіз бір жерлерге немесе өзі бір тауып бір жұмыс жасай ә, бірінші мәселе екінші мәселе мынамедқ ә, студенттерге бізде арнайы стипендиямыз біраз жоғары ыы алпыс қазір басқа студенттер қырық бес мың болса мысалы мамандықтарда мениктерда алпыс екі мың бұл әдейі жасалған шара одан бөлек мен бір ұсыныс жасадым жоқ талап бар ма оларда мысалы медициналық студенттер оларға кәдімгі талап болу керек жұмыс жасамау керек менің ойымша yeah, оған қалай біз шектейміз бұл адамның өзінің құқығы бар yeah. бұл керек. жаңағы алпыс екі мың стипендия дейсіз мысалы қазір бүгінгі күні алпыс екі мың стипендияға бір төрт ақ күн өмір сүруге болады ол барады да үстінен тағы бі кіреді содан кейін жоқ қарң жатаханасы тегін мен өз басым мен қарсымын медицина саласында оқып жүрген студенттердің жұмыс үшін олар кәдімгідей талап болу керек бұл жерде адамның өзінің бір жеке ерекшеліктеріне өте байланысты нәрсе ол өзінің саласына байланысты болсын байланысты болмасын бұл жерде кез келген студент егер жұмыс жасағысы келсе ә, толық жауапкершілікті сезіну керек та мысалға ол ә, жұмысы жұмысты таңдаған уақытта да ол егер өзінің оқу процесіне қатты кедергі болатын болса яғни онда басқа жеңілдеу жұмыстарды іздеп көру керек немесе жаңа уақыты бойынша шектелген жұмыстар бар міндетті түрде жаңағы сегіз сағат азаннан кешке дейін жұмысқа отыру болмаса белгілі бір нақты уақытта кешкі түстен кейінгі екіден кешкі сегізге дейін отыру керек деген сияқты бір нақты уақытқа болмаса жұмыс орнына байланған жұмыстар емес қазір енді жаңағы гибкий жұмыс, жұмыс режимі дейді ғой жаңағы онлайн yeah. жасауға болатын жұмыстар бар ыыы болмаса жаңағы түнгі уақытта кешкі үй жұмыстарын дайындап болғаннан кейін бір екі сағатқа жүгіріп барып жасап келетін жұмыстар көп боадо бірге дейін он екіге дейін жүру мысалы сіз өзіңіз айтып отырсыз ыыы жоғарғы курстарда барып өзім қайтадан сабағыма кірістім депкг болға р мен руслан мырзаның пікірімен келісемін бәріміз студент болдық қой өзім сегіз жыл студент болған адаммын сол кезде былай қарап тұрсаң еңбекке қатты араласатындар сабақтарына да үлгереді активный болады бәрінің тілін табады yeah. yeah. жаңағыдай сабаққа тез кірісіп кетеді ал жұмыс ыжұмыссы жұмысты жарытпай жүргендер жаңағы түске дейін ұйықтайды сабаққа да солар кешігіп келеді дейсіз ғой дәл сол сияқты мысалға үлгі ретінде келтіруге болады ертең мысалы студент сен оқуды бітірдің тұрмыс құрдың сөз жұмыс істеме тұрмысына қарай деп айта алмаймыз ғой деген сияқты mm -hmm. екеуін қалай қатар алып жүресің деген сияқты бұл жерде сол студент кезінде өзің үйреніп сабақты жұмысты және де достарымен араласуды қатар алып жүруге үйренесің бірінші кезее екінші кез мына жерде айта кетейін мен ұсыныс жасайын деп жатырмын мына бойынша өткенде де жасадым тағы да қайталап жасайын деген ой бар мына медиктар болсын басқа да болсын қазіргі таңда бізде көптеген студенттер тәжірибе өтеді практика өтеді шыны керек көптеген студенттер өзінде басынан өткен нәрсе біз практикаға барамыз ол жерде айтады и жарайды мына печать қойып беремін сен бара бер жүре бер кейін келіп алып кетесің бар диплом қолға алдық делік иә бірақ жұмыс беруші бізден ыыы жұмысеңбкт бірақ біз оны қайдан аламыз опыт жоқ опыт работы сол себепті мысалы керісінше осындай тәжірибелерді ақылы түрде енгізсек сонда мысалы мына медиктер болсын да ауруханаға барып өзінің тә... өзін кәсіби тә... өзін тәжірибесін өтеді бірақ сол үшін қосымша аз да болсын бірақ қаражат қандай да сомада қаражат алады бірінші кезде екінші кезде қандай да бір келісімшарт қояды қандай да бір тәжірибе алып шығады себебі көптеген бізде студенттер барып печатын алып дейді со кетіп қалады өздері өз бетімен жүре бері оқу орындарында тағы жиі кездесетін мәселелердің бірі бұл студенттер оқуды бастайды да аяғына дейін жеткізбей жаңағы өзінің жұмысын істеймін деп оқуын тастап кететіндер көп кездеседі шынар ханым сіздің тәжірибеңізде сондай жағдайлар болды ма дұрыс бізде мынандай академиялық отпуск деген болады мысалы егер сабаққа үлгермей жатсаң ыыы семьялық әлеуметтік жағдайы бойынша ңа арыз жазып денсаулығына қатысты және бір академиялық ыыы үзіліс алып кететін қазір бізде ондай жоқ мысалы ә, бар. -Бар бар, бар. Біз біз, бізде бізде былай мысалы мынау декреттік демалысқа кететін қыздар болады сол кісілер пайдаланып жатады да бұл нені ыыы жаңағы осы жағдайда а былай студенттердің тарапынан мен өзім кездестірмедім жаңағы оқуын тастап кететін немесе бір үзіліс алатын мен студенттерді кездестірмедім мен, мен жаңағы қыз балаларды айтып отырмын иә онда үзіліс алып академиялық жаңағыдай отпусқакеті жұмыстың артын қуып кейін диплом керек деп қайтадан оқуына қайтып келе жатқан студенттер ше ол да уақытты созып алу ғой жоқ ондай мысалы қараңыз егер студент өзі білім алуға келіп отырса ол біледі ғой дипломсыз ертең қайда баратынын сол тек қана диплом үшін бе мен қазіргі студенттердің мен өз көп сөйлесіп отырамын сабақта кейде жаңағыдай сұрақ қоямын үзілістерде сол кезде айтады жаңағыдай диплом болмаса қайда барасың деген сияқты отырады мысалы диплом алады білім алады бірақ енді былай ыы оқуды тастап кетіп жатқан жағдайларды мен кездестірмедім кездестірмедім өйткені олар өздерінде мақсат бар келіп білім алу керек жаңа айтып отырсыздар ғой мысалы ол теориялық білім бөлек яғни барған жерінен жаңағы қай жерге барады одан да тағы да практикалық білімдер алып ары қарай жаңағыдай жұмыстарын жақсы атқарып жатады бұл жерде біріншіден мысалы ыы ә, кез келген студенттің жаңағы біз депутат мырза дұрыс айтып кетті ол адамның құқығы еңбек қатынас еңбекке деген қабілеттілігімізді жүзеге асыру құқығы ол құқық конституциялық құқық құқы. енді мысалы мысалы заң факультетінде оқып мен мысалы қазгу университетінде 15 жыл, жыл жұмыс жасадым иә yeah? бұл жерде мысалы ә, заңгерлер қаншама жаңағы компаниялар бар мысалы да юридический заң компаниялары бар ол жерге уже екінші курстан кейін дуальное обучение деген бар жалпы еңбек заңнамасымен нақты бекітілген университет жұмыс берушімен шартқа отырады сөйтіп мысалы үшінші төртінші курстың студенттері сол компанияға барып мысалы қызмет көрсетеді жалақысын алады таңертең сабақта түстен кейін жұмыста жалақысын алады тәжірибесі бар жұмыстан университеттен шыққан кезде уже стажы да бар екі жыл кем дегенде мен мысалы өзім де студент болдым негізі еңбек етем деген адамға ешқандай кедергі жоқ барлық кедергі сол адамның өзінде міе мысалы мен былай жасадым мен заң факультетінде оқыдым ы бізде мысалы қазір мысалы цон деген бар ғой барлығы бір ә, ғой ә, Біздің кезімізде мысалы ә, гипрозим бір жерде бти бір жерде архитектура басқа жерде мен заңгер заң факультетінде оқып жүрген кез, кезімде мысалы сотқа дейін құжаттарды жинау жаңағы ә, сондай бір жаңағы қызмет көрсеттім сотқа дейін барлық құжаттарды жинап беремін содан кейін заңгерлерге беремін олар дейтін соттасады керек адамдармен солай ғой сонда бүкіл құжаттарды жинау ол да уақыт мен сөйтіп ақша таптым мысалы заң факультетінде оқып жүріп негізі еңбек етем деген адамға қазіргі өмірдің өзіне мысалы да қаншама варианттар көп қой? Құр, енді еркен, еркін, еркіндігі оқуына, өзімізде, әсер, оқуына әсер етсе де онда басқа жұмысқа бар Я болмаса мамандығын бойынша жұмыстанда. неге ол Яқни, өзінің... сол жауапкершілікті баланың мойнына арту керек анасы мысалы стипендиясы бар астанада тұрып жатыр Үм. бәрі дұрыс деп ата анасына айтады бірақ ата анасы ауылда отырып ойлайды бүкіл жағдай жақсы ата аналар да бар қараңыздар бұл жерде сіздің айтып отырған сөзіңіздің жаны бар себебі ә, қазір қайдан болған, пайда болған пайда болғанын білмеймін жалпы өзімізде де студент кезде сондай ұғым болды мен ата анамның үмітін ақтаймын деген нәрсені ата анаға салмақ салмаймын студент кезімде өз күнімді өзім көрем. қажет болатын болса мейрамдарда сыйлық жіберіп тұрам, немесе үйге көмектесіп тұрам деген жауапкершілікті мойныңа біреу артып бермесе де өзіміз ан жақтан тауып алініміз қазір ақылы бөлімде оқиды дәл мен мен осындай студент кезінде дәл осындай ойда болған өзім ақылы бөлімде оқыдым үйден ұялғанымнан үй мен грантқа түсе алмай қалдым ұят болды үйдегілерге ә, жаңа жыл сайын 600-700 жеті мың теңге ә, платный оқу ақымды төлетіп отырым. енді мен қай бетіммен олардан ақша сұраймын деген сияқты олардың үмітін ақтай алмадым кінәлі сезініп хотя олар мені ыыы кінә артып жатқан жоқ ақша керек болса айт көмектесеміз деп жатқанда мен төрт жылдық өмірімде сенесіздер ме бір ақ рет мен ата анама звондап ақша сұрағанмын онда да өзім сұрай алмай әпкеме айтып үйдегілер он бес мың теңге сала ма екен деп қай кезде дейсіздер ғой бол... диплом алатын кезде ұрит, сіздің жағдайыңыз төрт өмірде ол дұрыс емес құрметті студенттер ата анаңыз жұмыс істейі ме хотя бы біреуі жұмыс істейді ма ақша сұраудан ұялмаңыздар енді төпелеп жаңағы қыдыруға немесе клубқа баруға жаңағы төпелеп елу алпыс мыңнан ай сайын сұрап тұру әрине әбестік болады бірақ қиналған кезде ыыы қыстық курткаңды алуға ақша керек пе сұра аяқ киім алуға ақша керек па сұра себебі менің басымнан өткен қателік ыыы ә, курткамды ә, жаңағы сатып алу үшін барып жағдай құдайға шүкір жақсы әкем мұнайшы анам ә, мектепте бастауыш сынып мұғалімі болды бірақ жаңағыдай бір қалыптас қал, қалған бір қисық түсінік мені ауыр салмақ салмауым керек деген он екі теңге жаңағы куртка алуға ақша таппай әркімнен қаржыз сұрап қыста куртка сатып алған. Құрқырақ Құрқырақ Жағдасам, қазір, қазір енді дәл қазір менің інім оқып жатыр казгуде бірінші курсқа түсті мен айтамын оған звандап тұрамын ол қалай жалпы үйден ақша сұрағым келеі ма қалайсым жоқ сұрағым келмейді үйдегілер салмақ салғым келмейді дейді де тура баяғы менің копиям да сосын мен айтамын онда менен сұра деймін до аты жастан бала жұмыс жасай алады он сегіз жасқа ересек болды он сегіз жасқа келіп алып әке шешесінен әлі ақсы ақша сұрап отырад ма жасасын тапсы үмітін ақтағысы келе ме ата анасының үмітін ақтағысы келе моқуорынжқсы бііріп мықты маман болып содан кейін ақша тапқан кезде берсін үйіне өте дұрыс үйге көмектесемін деген ол қателік ата ана баланың мойнына іліп қою керек пе жоқ бізде бар ғой мынандай нәрсе бар да қазақта бала атанаға анаға қарыз деген сөз бар содан кейін барады so. да балада түсінік пайда болады мен қалаға келдім оқып жатырмын мен қарызбын мен үмітін ақтаймын дейді ол сөйтіп барады не дұрыс білімге дұрыс ең қоймайды сосын жаңағы жұмыстың екі ортасында жүреді бала негізі атана ана үйде айтып отыр балам алдымен дұрыс білім ал мына өмірден өз орныңды тап содан кейін барып сол сенің өзі өмірден орнын тапқаның сол менің үмітімді ақтаған деген сияқты иә yeah. сондай ақыл айтып болып, отыру керек үйде сол кезде да жаңағыдай мен кінәлімін ен кінәлі сезім болмайды да мен ата анамнан ақша алып жатырмын ата анам мені асырап жатыр ата ананың міндеті балаға білім беру негізі иә yeah. дұрыс білім беріп мына қоғамнан орнын табуға қол көмегін беру қайта сол, қайта сол соған аха сізбен жүз пайыз келісемін қайта сол ата ана күнделікті жұмысқа осы бала үшін барып жатыр ғой иә иә сол мен де бір сал бес балам бар бесеуіне білім беріп жатырмыз сол үшін жұмыс жасап жатқан жоқпыз ба О, бірінші кезде әлеуметтік жағдай бар екінші кезекте әрбір адамның өзінің таңдауы ғой мысалға менің ыыы ә, ата... ерте есейгісі есе келген иә иә yeah, yeah, менің өз басым керісінше менің мен өз үшін ұяламын мысалы жұмыс істемесем деген сияқты ол менің өзімнің мінезімнің сондай бір қыры да ә, бұл әрбір адамның өзінің таңдауы жұмыс істеймін десе істе істемеймін десе істеме бірақ ақырында әрбір адам түсінеді аяқ, аяқ соңында бұл деген уақытша нәрселер мен кем дегенде мықты маман шығып өзінің жұмысымды дұрыс әрі қарай алып жүруім керек деген сияқты мысалға осы ретте келсек мен жұмыс таңдаған кезде көбіне жаңа мамандық бойынша келісу сай болу керек деген сияқты мен оқу орнымды бітірген кезде менде ана еңбек кітапташасы болды мен әдейі келісімшарт жасатып сол еңбек кітапшасына нөр басқызғанмын сөйтіп оқу бітірген кезде екі жылдық стажым болды оқу бітірген кезде менде төрт ұсыныс болды жұмыс орнынан деген сияқты бұл әрбір адамның өзінің жаңағы ойлау қабілетіне нәршелері ә, деген сияқты нәтижесіне байланысты енді ата ананың алдында қарызбыз деген нәрсе енді дұрыс емес түсінік деп айта алмаймыз негізінен ата анаға әрқайсымыз қарыздармыз ол тұрғысынан барлығы дұрыс шығар бірақ дәл мынау студент болып жүрген кезде сол қарызды мойынға жүкті ерте артып алмау керек деп ойлаймын да нұрболат қараңызшы сіз ініме хабарласы деп айттым дедіңіз иә керек болса қымбат брендтегі телефон немесе аяқ киім алғысы келеді алып бересіз ба қатарластарынан қалғысы келмейді қолдан келіп жатса әрине алып беремін қазірдің өзінде сұрап жүр қымбат жаңағы соңғы үлгідеі мен ондай жағдайда түсіністік танытамын енді қолындағы телефон шаршап жүр қатып қалады басқа болады сабақ оқуына кедергі келтіреді ол технология жаңарған сайын ол күнделікті сабағын оқуға да басқа жұмыстарын Сондықтан мен ол оқуына жақсы әсер етсін деп мен соңғы үлгідегі телефонды алып берер еім бірүлгідегі телефон телефонда керек емес шығар тек қана жақсы қоса кетейінші жаңа сіз тағы айтып кеттіңіз ғой біз ә, ата анаға қарыздармыз деп бала ата негізі балаға қарыз емес менің үмітімді ақтаң ақтасаң деп айтса сол ә, балаға негізі сол жетеді деп ойлаймын дақаздардол ыыыбаласын ақты баласы кейін ата анасын қағады деген түсінік қой негізінде <рисын> бұл жерде ақша қарыз емес негізі ата ана маған көрді енді иә бір айдан бастап осы жасқа дейін ыы ата анам бағып бақты егер де мысалы қазір ата анам алпыс бес жасқа келді ертең жетпіс сексен жасқа келген кезде мен оларға қараймын сонда ыыы взаимно дейді ғой сонда сонданегізі иә міндетті түрде сен үмітін ақтайсың ата ананың бірақ ол үшін сен білім алуың керек ең басы бікрк ортамызда кәсіподақ өкілі отыр Ө, негізі сізге қыз, қыз, бір сұрақ қойғым келіп отыр Ө, жас мамандар оқымай келген жағдайда ол жұмысқа қалай әсер етеді енді кәсіподақ кішкене түсінік ыіі қате түсінік шығар жұмыс беруші ретінде сұрақ болып тұр жалпы енді мен өзімнің практикам мен өзімнің практикамнан өзімнің осы тәжірибемнен айтайын Бізде студент болдық университетте оқыдым жас маман болып жұмысқа келдік енді он жылдан он жылға жуық уақыт болды ғой еңбекке араласып жүргенімізге Ә, жалпы ә, мынау диплом болу болмаса университет бітіріп шығу ол сізге сізді сіздің мықты маман болуыңызға кепіл емес дипломыңыз болсын басқа болсын мейлі қызыл диплом болсын басқа дүние болсын өйткені университет қабырғасында мысалға сіз кейін қандай жұмыс берушіге барасыз егер сіз техникалық мамандықтар бойынша болмаса өндірісте жұмыс жасайтын бір мамандықтар бойынша білім алып жатсаңыз қазіргі күні технологияның түрі өте көп үлкен мысалға сіз университеттің қабырғасында теорияны үшкілдей, әрі, теория теорияны білім аласыз әрине ол міндетті түрде базаны білу міндетті керек ал мынау ә, непосредственно ә, производство өндіріс жағына келген уақытта сіздің университетте оқығанда сізге бір станок бойынша сабақ беріп соны түсіндіріп айтуы мүмкін ал өндірісте сіз орналасқан жұмыста ондай станок емес басқа модельдегі станок болса сіз уже жаңадан үйренуіңіз керек болады сондықтан ә, бұл жерде университет қабырғасында әрине білім алу керек базаны білу керек бірақ мынау мықты маман ол кейін тәжірибе жүзінде уже еңбекке араласа бастаған уақытта барып адам мықты маман болады деп ойлаймын тәжірибе жинақтап жұмысқа кіріскеннен кейін сондықтан мынау білім алу иә мүмкін мысалға университетте керемет біліммен болмаса керемет баға алмаған адам ол өндіріске жұмысқа барған уақытта мықты маман болып кетуі де білім алу болмаса жаңағы обучение в течение всей жизни деген нәрсе қазір mm. өте ө, yeah. маңызды концепция болып келе жатыр ғой yeah. сондықтан ол адамның жаңа нәрсені үйренуге деген құштарлығы жаңа нәрсені білуге деген өзінің қабілетайлаысо де қабілетіне байланысты Осын, ә, университет қабырғасында бұл yeah. адамға дағды қалыптастырады ол сізге бір ә, ертең сізді бірден монетизацияға көшіп yeah, кететіндей сізге білім миыңызға құймайды ол сіздің қабілетіңізді қалыптастырады жаңа нәрсені оқу самостоятельно өз еркіңмен бір жаңа дүниені үйрену ол сізге сондай қабілет қалыптастыру қажет та менің өзім жеке пікірім ені н оқып мен жалғастырайыншы негізі шетелде бар ғой осындай бір тәжірибе бар измир қаласында түркияда акушер гинекология факультеті ол жерде қайта осындай талап бар анау акушер гинекологияда оқып жүрген студенттерге жаңағы дипломды алу үшін жаңағы жүз қырық рет жаңағы баланы туна керек е? босандыру керек сонда жүз қырық бірінші рет босандырған жағдайда ғана акушер гинекологтың дипломы беріледі яғни ол теориядан бөлек тәжірибеде тәжірибе көрдіңіз ба қайта осы жолмен ыыы осы медицина университетінің біздің ректордың осы астанадағы несін оқыдым ол кісі де да жазыпты біз тәжірибеге қайта балаларды көбірек нетеміз деп қайта шетелде студенттерді жұмыс бұл сабақ түрінде өтедіұрғ практиканың маңыздылығын айта отырып отырып теорияның маңыздылығын жоққашғ студенттер жұмыс әстесін, бірақ сабағын да оқысын енді өзінің әл ауқатын көтеру мақсатында қоғаммен байланысады адамдармен коммуникацияға бұның да үн. оң пайдасы бар ғой мін ртзайтыңызшы сізге осы жұмыс іздеп келетін жастар көп пе мен өзім например алматы технология және бизнес университетін бітірдім студент болып жаңаы жұмыс істедім әр жерде жаңаы ата анама көмектестім оқи жүріп да оқи жүріп ыыы повардың көмекшісі болдым ыыы жаңа бір кісіні мұғалімнің баласын сабақтан апарып алып келетінмін түстен кейін бір Ө, керек болғаннан кейін жұмыс істедім да жатпайтын адам болып тұрсыз ғой <laughs> одан кейін мен стандарт стандартизация сертификация бөлімін бітірдім тамақ жағынан ал мен қазір құрылыс шағында жүрмін не себепті Өзің өзіңіз ойлаңызшы бұл өмірдің ағысы мен өмір сүреміз оны бітірдім алматы жаңағы госстандартта ә, бізді практиканы сол жерде өттім как положено мен ол жерде қызықтым жұмыс жүрде... істегім ал бірақ ол жерде ленинградта бітіріп келген апаларымыз әжелеріміз орынды бермеді жас мамандарға мен ол жерде лабораторияда жүремін а мен амбициям ұрып тұр мен істегім келмеді ол жерде бізге бір кішкентай лаборатория беріп қояды гречканы тазалаймыз күйдіреміз жүреміз иісін шығарамыз ол ол, ол маған керек емес затты оқыған екенін мен содан сол кезде түсіндім содан кейін мен жаңа жұмыс іздей жүріп университет бітіргеннен кейін бір құрылыс компаниясына жұмысқа кірдім атын айтпай қойын, қояйын ол жерде ы жаңағы дейді ғой қазір ол кезде ең модный дейді ғой тренд болып жатқан кезі жаңағы лифкасты жағады ы ә, упаковать шығарады мен ананы көрдім и упаковщица болып кірдім бірінші. Жаң, ө, шаң шаң болып упаковать етемін бес килограмм упаковать етеміз жібереміз жаңа ауыр жұмыс істеп көрдік одан кейін сату бөліміне ауыстым ақырындап тәжірибе қойыл, ол көрдіңіз ба тәжірибе жинадым аха мен неғыып мына жерде отырмын мен оны сата аламын ғой деп сату бөлмесіне ауыстым бір ай істедім екі ай істедім бір, бір бес жылдан кейін уже менің жаңағы нем дәрежем өсті директор отдел продаж болдым көрдіңіз ба тәжірибе а ана жерде бізді бүгінде кәсіпкерсіз еңбекке ерте жастан өмір білмейсіздер ғой қай жаққа бұрылады мен басқа мамандыққа ауысып кеттім деп ендіқараңыз дәрігер актер болады да актер дәрігер бола алмайды ғой дұрыс айтасыз сондықтан әр адамұмыссыз жүргені енді ешкімге не емес қазір білмеймін

жаңаы ja, өмір yeah. ағыны дейміз ғой ауысатын бар. Айтып айтыпотырмын ғой сізге медицинада оқып жүрген студенттер ол актер болсонд сіздерге қызық бір факт айтайын ба елімізде қырық пайызға жуық адамдар өзінің мамандығы бойынша жұмыс жасамайды екен yeah. иә оменқазір енді осылай осысізде ыыы қарлығаш ханым көптеген кезеңдерден өтіпсіз иә yeah. неге студенттер мысалы қуаныш сияқты дәл осылай қиналу керек жұмысқа не сабағын дұрыс оқи алмай қалады жұмысқа барып орналасады айлығын ала алмайды бұл иә yeah, жұмыс істесін әрине қолдаймыз бірақ ақшасын алмай жүр ғой хабарда ә, бізге хабарласқан деген бағдарлама бар айлығын ала алмай жүрген ә жаңағы бірнеше ай өтіп кеткен тіптен жылдап өтіп кеткен бір миллиондап бір жарым миллиондап жалақысын ала алмай жүрген азаматтар көбіне шағымданады біздіңүлкен кісілера студент бомақ жақында ғана сондай мәселе болды ә, белгілі бір құрылыс нысанының ішіндегі ремонтын жасаған жаңағы малярщиктер басқалары ә, маған хабарласады біз жаңағы қомақты қаражатымызды ала алмай жүрміз бір отыз қырық адам жиналып тұр барсам общий сумма қанша десем елу миллионнан асып кеткен айлықтарын алмағанына жарты жылдан асып кеткен оның ішінде бір сварщик келіп жылап келіп тұр мен отбасыммен ажырасайын деп жатырмын не істеймін әйелім күнде қарат, үйде бала шағамды асырай алмаймын балам ауру әйеліммен күнде ұрыс керіс қайын жұртым келіп тұр мына жерде аш жалаңаш балаң отыр қалай жан бағып жүрсің деп ал шын мәнінде ол еркекке үйіндегілер сенбейді сен, сен жұмыс істеп жүрген жоқсың далаға кетесің ішесің кешке қайтып келесің жұмыс істеп жүрген жоқсың деп сенбейді осының салдарынан еңбек құқықтарының бұзылуының салдарынан қаншама отбасы ажырасып жатыр сол жұмыс беріп отырған адамға жаңағы аттандап ұрандап барып тұрсақ мүлдем ол айтады екен сендер өсіп шағымдана берсеңдер әркімге бәрібір мүлде мен, бәр мен мүлдем ақшаларын бермей қоямын осындай кезде мен халықтың байқағаным құқықтық сауаттылық жағынан еңбек шарты жасалмаған бұл бұл бірінші кезекте, талап ету деген нәрсені білмейді жалпы кез келген адамның осы еңбек қатынастарына құқығы бұзылған жағдайда бізде еңбек құқығын қорғаудың төрт әдісі бар Mm -hmm. бірінші ол өзін өзі қорғау яғни жұмыс берушіне барып келі сөздер жүргізу арқылы жаңағы ембе құқынды қорғаймыз екінші әдіс кәсіподақтар арқылы қорғау ол егерде кішігірім компания болатын болсау, әрине ол жерде кәсіподақ жоқ ірі компаниялардың көбінде кәсіподақ бар олар дейтін жұмыскердің құқығын қорғап мүддесін жаңағы білдіретін қоғамдық бірлестік ол екінші әдіс үшінші әдіс мемлекеттік органдар арқылы қорғау Егер егерде сіздердің құқықтарыңыз бұзылатын болса мемлекеттік еңбек инспекциясына барасыздар еңбек кодексіне сәйкес бұл инспекция кәдімгідей ә, осы қазақстан республикасының аумағында еңбек заңнамасын орындалуын бақылайтын мемлекеттік арнайы орган олардың жұмысы сол өтініштерді қабылдап егер де өтініш түсетін болса сол ұйымның ішіне барып тексеріш жүргізіп жұмыс беруші тарабынан еңбек заңнамасы бұзылған жағдайда өздерінің жаңағы құжаттарын предписаниесын қалдырып жұмыс берушіні осы заңды орындатуға жаңағы әрекет жасайтын кәдімгі арнайы мемлекеттік орган сонымен қатар ә, прокуратураға прокуратура қазақстан республикасының жаңағы еңбек заңнамасын жалпы заңнаманы ә, қадағалауды жүзеге асыратын мемлекеттік орган сол себепті сіздер кез келген кезде прокуратураға да жүгіне аласыздар және де төртінші әдіс ол сот арқылы бірақ бұл жерде 2016 жылдың бірінші қантарынан бастап егер де ұйымның ішінде 15 адамнан артық жұмыс жасайтын болса онда бұл ұйымның ішінде келісім комиссиясы деген комиссия болады арнайы осы дау туындаған кезде осы дауды шешетін комиссия болады егер де жоқ мен үндемей отырғым келеді десеңіздер де ол да сіздердің құқықтарыңыз бірақ сіздердің құқықтарыңыз бұзылған жағдайда белсенділік танытып білімді адам ретінде біз енді құқықтық мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Бі -бі жүгіну керек отырмау керек белсенділік таныту керек менің ойым сондай жақсы пікірлеріңізге рахмет жұмыскер құқығы деп жатырмыз бірақ бұл құқық көбіне жұмыс жағдайындағы қауіпсіздікке байланысты қорғалмай жатады еңбек қауіпсіздігі қазіргі таңда неге өзекті болып барады жарнамадан соң осы жайында сөз қозғаймыз үш күн сені көреміз дейді төртінші күні шыға береді егер ол қазір дұрыс білім алмаса ертең одан болашақта қандай дәрігер шығады оқып жатқан студентінен ақша күтіп отыратын отбасылар бар қатты бір мәжбүрліктен көп жұмыс жасағаным жоқ әрбір адам түсінеді аяқ соңында бұл деген уақытша нәрселер жұмыс істедім әр жерде жаңағ ата анама көмектестім мектепте дұрыс білім алмағандықтан қазіргі осы мәселе туындап отыр Әл арнаның жаңа қадамы біз жалғастырамыз қазір еңбек қауіпсіздігі неге өзекті болып барады осы жайында сөз қозғасақ бибігүл ханым сіз осы мәселені көп көтересіз еңбек кодексінің 23 үшінші бабына сәйкес жұмыс беруші жаңағы жұмыскерлерге қауіпсіз еңбек жағдайын жасауға міндетті деп ай айтылған менде мысалы шымкентте осында бір факт болды бұлтыр. жұмыс орнында 15 жасар қызды тоқ соғып жаңағы жұмыс орнында қайтыс болады шымкентте иә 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 де осыған жаңағы енді ұлттық комиссияның мүшесі болғандықтан президент жанындағы комиссияның мүшесімін ғой бұл жерде бұл іспен тегін айналыстық біз енді бұл жерде жас кәсіпкер жас баланы жұмысқа алады еңбек жағдайын жасамайды сонда біздің анықтағанымыз жеті бап бойынша жұмыс беруші жаңағы еңбек шартын бұзған иә бұл жерде енді балақас қайтып кетеді жұмыс орнында баланы жаңағы дейтін кассир ретінде жұмысқа қабылдайды бірақ жұмыстан кейін пол жуғызып қояды сол пол жуып жатқан кезде тоқ соғады енді бұл жерде жұмыс беруші қылмыстық жауапкершілікке тартылды иә естідік бұл жағдай туралы бес жылға дейін сотталып кетеді бұл жерде енді кәсіпкерлерге де бұл жерде он бес жасар қыз болып отыр иә yeah? он бес жасар қыз сол бір жағынан бала өзі жұмысқа өз бетімен кірген анасы жаңағы жазбаша нысанда рұқсат бермеген Бермен. бірақ бала жұмысқа барып жүрген фактісін де да біледі бұл жерде енді ә, ы кінәні артпаймыз бірақ ата анасы да мысалы әрекетсіздік жасаған мемлекет тарапынан тексеріс жоқ себебі мораторий жұмыс беруші заңды білмейді заңды орындамайды соның салдарынан бала қайтып отыр негізі 15 жасар бала қалай жұмыс істей алады он ол... бес жасар баланы кассир ретінде алуға тыйым салынған заңда нақты норма бар жаңағы ақшаға байланысты материалдық жауапкершілікті көздейтін жұмысқа 18 жастағы он жасқа толмаған баланы жұмысқа қабылдауға болмайды деп заңда нақты жазылған енді кәсіпкерлер жұмыс кәсіпкерлер ол кім ол жұмыс беруші сол себепті біз мысалы қазір мемлекет тарапынан кәсіпкерлерді қолдап жатырмыз ғой бизнесті ашыңыздар ол дұрыс жұмыс орындарын ашу керек бірақ бұндай ақша берген кезде де мен ойлаймын мысалы 15 миллион теңге ақша берді ма мемлекет осы бизнесті айналдыр деп сол ақшаны берген кезде осы құқықтық сауаттылықтан жаңағы арнайы курстан өткізу керек содан ғана кейін мемлекет ақша беру керек та бізде мәжілісте біз жалпы бүкіл 98 сегіз депутаттың атынан атын депутаттық сауал жолдадық ол сауалда біз қазіргі таңда еңбек қауіпсіздігі туралы жаңа заң жобасын дайындап жатырмыз оны мемлекет үкіметтің қарауына жібердік бұл жерде бірінші кезекте мына өндірістік қауіпсіздік инспекциясына ыыы бұл именно осы жерлерге өндірістік еңбек инспекциясы қарайды қауіпсіздік инспекциясы қарайды оларды жаңағы бақылау бақылауды, бақылауды күшейту туралы мәселе қарастырып жатырмыз және де осындай аса қауіпті өндірістерде жұмыс істейтін адамдардың зейнет жасын елу елу жасқа дейін төмендету мәселесін қарастырайын деп жатырмыз керемет болар еді иә yeah, бұл жерде біз осындай депутат ретінде осындай ә, ә, әрекеттерді қолға алдық ислам мырза енді сіздер сегізінші шақырылым депутатысыздар ғой енді келгендеріңізге көп болған жоқ бірақ бұндай заң жобасы негізінен бұрыннан қолға алыну керек еді және ол баяғыда іске асу керек дүние еді мемлекеттің алдындағы міндеттемелерді орындамайтын қаншама компаниялар бар ол тек шақтамын жаңағы қазба байлықпен жұмыс істейтін компаниялар ғана емес мысалы құрылыс компанияларын алайық теміржолдағы компанияларды қараңыздар мысалы Ә, бізге ә, екі күннің бірінде адамдардан мысалы шағым түседі мен құрылыс ә, астананың өзінде қаншама құрылыс нысандары бар кешіктіріліп жатқан соларға барып түсірілім жасаймыз не үшін кешіктіріліп жатыр не үшін жаңағы осыдан екі мың 18 жылы он пайдалануға берілу керек ә, тұрғын үйлер әлі күнге дейін тұралап тұр сол кезде біз ә, журналист ретінде өзіміздің міндетімізді атқаруға халықтың шағымы бойынша түсірілім жасауға барған кезде қарапайым бізге ә, жаңағы құрылыс объектіге кіру кезінде қарапайым каска тауып бере алмаған компаниялар болды каска тауып бере алмаған демек жағдайлары жұмыскерлерідің жасалмаған иә әрине ол ыыы ә, жаңағы қаншама жылдан кейін барып тұрған бір журналистке каска тауып бере алмаған ә, компания ол жерде жасап жатқан құрылысшылардың еңбек қауіпсіздігіне жауап бере алады дегенге сену қиын қарапайым жаңа шеге қағылған ағаштардың бәрі әр жерде жатыр аяқ астынан аяғымызға шеге кіріп кете жаздаған жағдайлар ибан бірақ беріп тұрса да кимейтіндері де бар ғой ондайлар да бар енді ол ол жеке өзінің жауапкершілігіне қатысты шығар бірақ компанияның мемлекет алдындағы міндеттемені көпе көрінеу заңнаманың ыы талаптарын болмайды бұл жерде жұмыс орнында сіз дұрыс айттыңыз жаңа осындай адамдар да бар мысалы жұмыс беруші берген затты қолданбайтындар бірақ енді жұмыс еңбек кодексіне сәйкес жаңағы тәртіптік жауапкершілікке тарта алады егер де мүлдем бағынбайтын болса жұмыстан да шығарып жіберуге болады себебі оны да шығару керек та мысалы маған осындай бір ә, бір кезде бір кісі звондады мас күйінде жүрдім дейді жұмыста бірақ ауыр жұмысты атқарып жүрміз сондай дейді сондай деді жұмыстан мен шығарып жіберді дейді дұрыс дедім қайта сіз сияқты жұмыскерлерді шығарып жіберу керек әрине себебі сіз ертең мас күйінде басқа біреудің өміріне зиян келтіресіз білесіз бе бі, дедім сонда ол жұмыскер не дейді маған Үху. сіз заң мықты заңгер деп мен сізді естідім дейді сіз мені қорғаңыз дейді содан кейін мен сұрап жатырмын ба қандай мақсат сізде дейді бұрынғы жұмыс орныма қайтып келгім келеді дейді алты ай бойы жұмысы жүргенім туралы жаңағы компенсациямды алғым келеді дейді сөйтіп жұмыстан шыққым келеді дейді сонда бар ойы өзінің кінәсін мойындамайды бірақ жұмыс берушіден ақша алғысы келіп жатыр ертең оқыс оқиға орын албасіә о әрине жұмыс беруші сотталып кетеді ертең енді бұл жерде бар ғой жарайды ол жұмыскерлердің бір жанағы ә, жаңағы жауапкершілігі дейік тәртіптік yeah. жауапкершілікке тарта аламыз иә болсын болмаса жұмыстан шығарып жібереміз де мүлдем тәртіпке бағынбайтын адам болатын болса енді сондай адамдар бар енді біреу төбелесіп жатады біреу біреудің мұрнын бұзып жатады сондай фактілер көп енді жұмыс орнында бірақ енді жұмыс берушілерге байланысты айтайықшы мен мысалы әріптестермен жүз пайыз келісіп отырмын көптеген компанияларда құқық бұзушылық фактісі толып жатыр барлық компанияларда тексеріс жүргізу керек ол біріншіден екіншіден қандай да бір құқық бұзушылық анықталған болса осы, осы еңбек қа, қауіпсіздігіне байланысты еңбек заңнамасын бұзу жалпы да ыыы ә, жауапкершілікке тарту керек осы жауапкершілікке тарту арқылы біз заңды орындау мәдениетін қалыптастырамыз көрдіңіз ба бізде сондай мәдениет жоқ та адамды қабылдайды жұмыс жасайды бірақ жаңағы заңды мен орында, орындауым керек ау деп ойламайтын адамдар өте көп қазір шетелдіктерді мысалы қараңыздаршы мысалы қайта шетелден келген жұмыскерлер мысалы я болмаса кішігірім компания шетелдіктермен мен де жұмыс жасаймын ғой олар дейтін кәдімгідей заңды бұзуды қорқады ойбай мынаны қалай жасаймыз осыны айтып жіберіңіз бізге деп себебі ана жақта уже үйреніп келген ғой заңды орындауды жаңағы үйрету керек ал оны қалай үйретеміз жаңағы тексеріс жүргізбесек жауапкершілікке тартпасақ кәсіпкерлер деген ол қандай адамдар ол ақшаны жақсы көретін адамдар бірінші. оның ең бірінші мақсаты ақша табу кешірім сұраймын мына да? жерде мен келіспе бір минут yes, бір келіспейсіз давайте я өзім ойымды айтайын сөйтіп біз қазір қазір біз сөйтіп үйретеміз да біз мысалы кәсіпкерлік кәсіпкер құқық бұзушылық жасап оны біз жауапкершіліктен босатып жіберсек ол келесі күні келесі күні келесі тағы да сондай әрекет жасайды я болмаса одан да ауыр нәрсе жасау мүмкін бірақ міндетті емес деп тұрмынк мен қараңыз мынаны вообще ыы айтсам енді қазіргі біздің осы астананың өзінде жұмысқа кіру үшін жаңағы куәлік керек қой жаңағы еңбек ә, еңбек куәлігі соны сатып алатын сіздер білесіздер ма инструктажб ма? құрылыс нысанасына кіру үшін субподрядчиктер например мен үлкен нысана салып жатырмын иә маған он подрядчиктер керек оларға айтасыздар отыз адамың бар ертең алып кел дейді оның құжаттар қалай дайындалып жатқанын білмейді ешкім п мүмкін куәлікті дайындап беретін нелерді жою керек енді сол куәлікті кім беріп жатығ дәлелделер кж т аяқтарына ботинкалары жоқ каскалары жоқ қайдан шығып жатыр міне бибігүл да мысалға енді жаңағы тармақтап бәрін бөліп керемет айтып өтті ол кісінің айтқандарына қосылатын жер де бар қосылмайтын жер де бар мысалға жаңа маған өте ұнады мынау еңбек адамның құқығын қорғау деп айттыңыз ы no, мынау ja, жаңағы тексерістерді жаңағы ja, мораторийді оға, оған күшін жою керек жаңағы ja, именно еңбек адам құқықтарын қорғау бөлігінде мораторий оған таралмау керек деп бұл пікірмен ііі керемет пікір қосыламын толық қолдаймын екінші жағынан бұл жерде екінші жағы бар өйткені біз жаңағы енді мораторийді жою ыы қадағалауды күшейту десек жаңағы ja, тексеру органдарының күшейту олардың құзыретін күшейту сондай бір жақты мәселемен кетіп қаламыз да қарлығаш ханымның айтып жатқанына қолдау қолдайтын себебім мысалға бізде нарықтық механизмдерді біз толық қолданбаймыз мысалға бізде 2005 мың бесінші жылдан бастап мынау жұмыскерлерді өндірістегі жаңағы жағдайлардан ә, сақтандыру бойынша заң қабылданған яғни сақтандыру ә, механизмі жұмыс жасайды осы сақтандыру механизмінің ішінде қарасақ страховой тариф деген нәрсе бар сақтандыру тарифы оның ішінде екі ақ параметр біріншісі ә, жаңағы классификатор бойынша бұл қандай сақтандыру класына жатады екіншісі бұған дейінгі периодтарда қанша осы өндіріс жағдайында зардап шекті ал мысалға ол жұмыс беруші осы өндірісте қауіпсіздік жағдайларын ә, көтеру үшін қауіпсіз өндіріс жасау үшін қандай шығындар жасап жатыр ол бағытта жаңағы вложение дейміз ғой сол өндірісіне ақша салып жатыр ма жаңағы мынау сиз дейміз жаңағы жеке қорғаныс ыыы ә, жаңағы бар соларды жаңартып жатыр ма өндірісті қауіпсіз жасау үшін мысалға технологиясын өзгертіп жатыр ма оған қанша шығын жұмсап жатыр қанша ақша салып жатыр оның мынау тұрған станоктары қаншалықты түрде жағ, жаңарып жатыр осылардың барлығы осы сақтандыру тарифтерінің ішінде ә, ескерілу керек өйткені бізде қазір барлығы жаңағы екі параметр бойынша сіз ә, ол қауіпсіздікке қанша ақша құйып жатсыз, капитал салып жатсыз ба салмай жатсыз ба оған ешқандай байланысты емес сіз не болса да сол бір тарифті төлей бересіз яғни бұл жерде осындай нарықтық механизмдерді пайдалану керек егер сіз өзіңіздің өндірісіңізде қауіпсіз жағдайларды тудыру үшін ә, шығын жасамасаңыз оған ақша салмасаңыз Дұ, дұрыс сіздің дұрыс тарифіңіз жаңы сақтандыру тарифіңіз мынадай болу керек мысалға ал егер сіз сол жерде бүкіл нормативтерді толық орындайтын болсаңыз сіздің тарифіңіз ол жеңілдетілген тариф болу керек мысалға Болмаса, екінші жағынан қай жермен келіспейсіз онданау ә, келіспеймін емес мен сізді қолдаймын ә, келісемін бірақ жақты қарамау керек біз тек қана мынау контрольн надзорный дейміз ғой бақылау тексеру функцияларына ғана емес нарықтық механизмдерде осы өндірістегі ә, ә, сіздің айтып тұрғаныңыз ол жұмыс берушінің жиырма үшінші бапта көзделген міндеті ғой вот yeah. сол so міндеттерді қадағалау үшін вот осы қадағалау процесіне біз нарықтың механизмін қосуымыз керек деген ойды айтқым келіп отыр арамызға кәсіподақтың тағы бір өкілі келіп қосылды төлеген мырза қош келдіңіз әріптесіңіздің сөзін толықтырасыз ба Ә, республика бойынша мың жарымнан екі мыңға дейін адам жыл сайын ауыр жарақат алады екі жүзге жуық адам таңертең жұмысқа кетіп кешкісін оралмайды мысалы бір астанамызда осы биылғы жылы 49 тоғыз жара, өндірістік жарақаттану ә, тіркелген болатын соның он төрті көз жұмды адамдар келген жоқ он төртінің он үші мынау біздің жаңа әріптестерім айтқан сияқты құрылыс нысандарында болып отыр иә бұған енді бүкіл факторлар бар енді біз сіздер білесіздер биыл бірінші рет мынау мемлекет басшысының халыққа жолдауында мынау қауіпсіз еңбек 2030 жылға дейін қауіпсіз еңбек тұжырымдамасын қабылдау мәселесі қаралған болатын иә қазір жан жақты мысалы бибігүл ханымда өзі бар ыыы құзырлы органдар бар минтруджаңа еңбек инспекциялар бәрі жан жақты өздерінің пікірлерін жатыр. Ә, бұл мәселе бойынша бұны жүйелі түрде шешу үшін қандай да ұсыныстар керек жаңағыдай сақтандыру қорының мәселесі бойынша ә, жұмыс беруші егер де өзінің ә, пайдасынан ә, белгілі бір қаражатты мынау ә, еңбек қауіпсіздігін арттыруға бағыттайтын болса ә, өзінің қондырғыларын инфраструктурасын жаңартатын болса оған жаңағы сақтандыру қорына жіберілген ақшасын қайтару мәселесі және де қандай да бір салықтық жеңілдіктерді қарастыру мәселесі қазірі ә, таңда ұмсттитика крдіңіз ғой иә сол қаза табатын немесе дене жарақатын алатын адамдардың басым көпшілігі осы басшылық тарапынан жағдай жасалмағаннан ба әлде осы жұмыскердің өзі дұрыс ыыы жұмыстұырыдамада ба? ә, тағы да бір мәселе мынау кәсіподақтардың жатқаны бұл орыс орысша айтқан кезде смешанная ответственность дейді ғой жауапкершілік ә, екі жақтық жауапкершілікті жауап жақты жауап алып тастау егер де мысалы енді шетелдік мемлекеттердегі компанияларды қарасаңыздар қандай да бір кәсіпорында жазатайым оқиға болды ма ол жерде жұмыс беруші кінәлі қалай болса да ә, мысалы халықаралық стандарттарға сәйкес егерде қандай да бір ә, жұмыс жасау үрдісінде сәйкессіздік болса оның тек қана төрт пайызы себептерінің адами факторлар қалған 96 алты пайызы ол менеджменттің дұрыс жасамауы мысалы егерде адам жұмыс істеп жаңағындай бибігүл ханым айтқан сияқты ыыы ә, алкогольдік сусынды ішіп алып келсе не болмаса ә, басқа да жағдай етсе ол жұмыс беруші оны жұмысқа кіргізді де деген сөз дұрыс де оны жаңа инструктаж түсіндірме жұмыстарын жүргізген жоқ ыыы біздер мысалы бүкіл мынау астана қаласындағы жазатайым оқиғаларға барамыз ғой көреміз ыыы ә әй дейтін әже қой дейтін қожа болмағандықтан көптеген деген ө, жазатайым оқиғалар бар мысалы мынау каменщиктердің арасында және де мысалы өлімге алып келетін жарақаттардың көбісі мынау кішкене тәжірибесі бар ө, білікті мамандардың арасында болады да неге себебі мысалы мынау құрылыс нысаныда жоғарғы нағ, қабатында тұрып мынау екінші мысалы секцияға бару үшін мынау ыыы дұрыс жолмен айналып келуге ерінеді де солай секіре арман деген альпинист өндірістік альпинист отыр мен өзімнің практикамда осы өмірлік он жылдан асты альпинизммен айналысқаныма шыны керек мына кісімен қосыламын мен мынау адам айтады ғой жұмыс істей берген сайын уже қорқыныш сезімі жоғалып кетеді де сондай қадамдарға барып жатады сенімділік пайда болады сенімділік пайда болғаннан кейін сондай қорқыныш сезімін жеңдім деп ойлайды да сндй қадамдарға барып жатады бірақ енді осы соңғы жағдай болған себепті жағдайды бүкіл қазақстан болып біліп отыр ғой бұл себепке ыы тәжірибелі мамандар деп айта алмаймыз неге десеңіз көбісі жас балалар міне көрдіңіздер ме бұл жерде жұмыс беруші нақты қадағалау керек иә контроль жаңағыдай бақылау болмаған мен бардым бұл нысанда төрт жігіт жаңағы көрдім тросқа байланады білесіз иә тростан бөлек мынау линия жизни деген болады то артық тағы сақтандыратын тағы да бір жіп болады ә, арқанмен олар жұмыс жасау керек төрт адам бір арқанға бір тросқа ілініп жұмыстарын жасаған кезде трос үзіліп кетті де төрт адамымыз ыы оныншы этаждан жерге құлады біреуі сол кезде ыыы болды, екеуі Енді... то есть бұл жерде мысалы мынау көп жағдайларда осы мәселені мынау әлеуметтік әріптестіктің комиссиясы деген бар мысалы қалалық деңгейде болсын салалық деңгейде болсын үкіметтік республикалық деңгейде болсын осы комиссияға шығарып мысалы ол жақта үш тарап бар иә мемлекет тарапынан әкімшілік жұмысшылар тарапынан одақ, жұмыс берушілердің тарапынан жұмыс берушілер одағы ендіде бүкіл нелердің шақыртып мысалы бас мәрдігер ол мысалы қосалқы мәл, мәрдігерді жұмысқа тартады қосалқы мәрдігер келетті ип ә, шақыртып олар енді ә, ешқандай мысалы құжаттарын бермейді тек қана ә, жаңағындай анау кпп дейміз ғой контрольно пропускной пунктқа тізімдерін береді сол адамдар жұмыс істейді ешқайсысы оны қадағаламайды ешқайсысы тарамайды сол осы мәселелерді осы Енді... мәселелер бойынша нақтылы жұмыс тоқтатылып ә, жұмыс тоқтатылып өзінің қазір құзырлыені қараңыздаршыерн блепринцип иә түсінікті бізде мысалы заңнамада иә мысалы бигүл ханым не даст соврать бізде компенсационный принцип яғни жазатайым оқиға болды одан кейін мысалы мақысы бар андайы бар мындайы бар жаңағы демалысы бар ол осы мәселені ыыы ә, жаңағыдай профессиональны риск ә, жаңағы тәуекелдік ыыы ә, принциптерге ауыстыру осы жаңағы айтып отырсыз ғой жұмыскерлердің аяқ киімі болмаған бірақ басшылардың тарапынан берілді ғой вот олар білмейді мысалы көп жағдайларда біздер нау, Сонда, ол адамның нысанда, өзінен мынаук й жиырмадан астам санын, жоқ, құрылыс нысанын мониторинг жүргіздік тексерген жоқпыз өйткені сол кезде көп жағдайларда мынау ыыы қосалқы мәрдігерге алады ғой қандай да бір құрылысшы монолитчик болсын каменщик болсын иә солар өздері өз қаражаттарына ыыы спецодеждалар иә төлеген мырза қараңызшы арман мыра өздерінің саласын біледі қандай жіп болу керек қандай аяқ киім болу керек осы жұмысшылардың өздері талап ету керек сияқты ол басшылар қайдан біледі оның барлығын ыыы егер олар талап ететін болса оның бәрің жағдайын жасап егер де мысалы қандай да бір ұйымда ыыы елуден астам жұмысшы болатын болса онда ә, жанандай, ембек еңбек қауіпсіздігін қадағалайтын тексеретін бақылайтын ә, служба безопасности болу керек аз болса онда бір кісі болу керек иә yeah, мынау yeah. халықаралық еңбек ұйымының стандарттарына сәйкес әрбір он мың тұрғынға бір, бір еңбек инспектор болу керек тұрғынға бізде мысалы мың миллион жарымдай халқымыз бар иә қазіргі астана қаласында 11 бір еңбек инспекторы жұмыс жасайды ыыы тұрғынды былай қоясың мынау жалдамалы жұмыскерлердің саны бес жүзден асып атрса бұлар физически ешқандай несі жоқ жүз бір бақылау жасауға үлгермейді біріншіден екіншіден екіншіден мысалы қазіргі таңда еңбек инспекторлары мынау жергілікті мемлекеттік органдарға қарасты яғни акиматқа бағынышты иә әкімдікке әкімдікке оларды мысалы орталық мемлекеттік органдарына қарастыру ұсыныстар қазір жүргізіп жатыр себебі мысалы әкімдік ол, олы құрылысты, құрылысты тез бітіруге мүдделі ал еңбек инспекторлар оны дұрыс жүргізу ол жердезиә түсінікті төлеген мырза енді арманнан сұрайықшы арман өзіңіз жұмысқа барған кезде маған осындай ә, жаңа еңбекке байланысты киім керек мынандай талаптар сақталу керек деген сұрақтарды талаптарды қоясыз ба бұл жерде ә, біз енді жеке кәсіпкер болғаннан кейін бізге жұмыс беруші жұмысқа шақырған кезде ол бізден ондай талаптарды сұрай алмайды неге десеңіз біздің ыыы ә, киетін снаряжение карабин жаңағы страховочный заттар қазақстанда ешқайсысы шықпайды қазақстанда жоқ шетелде сатып сонда саты сіздер өздеріңіз өзің тәуекелге бастарыңызды тігіп тұрсыздар ғой біз Әстен... өзімізге керек қолайлы безопасный жұмыс жасау үшін сондай нәрселерді шетелден сатып аламыз өз қаражаттарыңызба өз, өз қаражатымызға өзіміз спецодежда сатып аламыз міне содан болады мен құрылыста жұмыс жасап жүрген адамдарды білем достарым бар олардың барлығында осы басшылық тарапынан тбшнк яғни техника техник техникаи барлығы беріледі сақталады өздері тексереді он қабат болса 12 қабат бойы әр 15 20 жиырма минут сайын тексеріп жүреді бірақ осы құрылысшы мамандардың өздері қарапайым ережелерді сақтамай жатады ғой Қе? да, да. басшылық тарапынан ол негізі басшылық тарапынан осындай кәдімгідей қадағалау жұмыстарын өткізу керек деп өткізіп, өткізіп жатыр бірақ құрылыс құрылысшылар өздері істемей жатыр азамат егер өткізіп жатса мынандай үлкен бізде цифрлар болмас еді мүмкін мысалы жұмыскерлер өздері тарапынан там былай жаңағы олар бірақ өте аз егер де мысалы жаңағыдай бақылау күшті болып жұмысшы жұмыс беруші өзі заңнама бойынша бүкіл мәселесін міндеттерін атқарып бақылау жасап блин мынау айтсам да айтпасам да журналға қолдарын қойдыртып инструктор жүргізіп содан кейін ғана анау түсінбей не болмаса енді өзінен қателіктер өйткені себебі себебі бәрімізде мынау ыыы объем уақыт тез тез бітіру ең, қаражатты алу, енді адамның арғары, нәрсе жоқ қой? Ә, қанша жерден қйхалықаралық ә, халықаралық ә, денсаулық сақтау ұйымының тұжырымдамасы бойынша егер де жұмыс ә, беруші жұмысшының жағдайын жақсартуына бір теңге жұмсайтын болса ол бес жылдан кейін он төрт теңге болып және он бес жылдан кейін отыз жеті теңге болып жұмыс берушіге қайтып келеді екен яғни бұл жұмыс берушінің өзіне тиімді мәселе осы мәдениетті қалыптастыру керек бізге енді терезені жудыру үшін біз альпинистер шақырамыз біз олардың киімдерімен қамтамасыз етпейміз біз олардың тек қана қызметін аламыз yeah, иә бұл кісілер өздері жаңағы өздерінің альпинистердің арнайы киімдерімен жабдықтапртыа тағбіреу бір кісілер жалдайды ғой енді қараңыз біздің елімізде көбінесе жаңағындай ыыы мынау жеке кәсіпкерлер болсын басқа болсын жаңағы ә, бас үлкен үлкен қызмет түрлерімен келіседі де сол ақшаны біз адамның кішкене бір құнды екенін түсінбейміз де жаңағы адамныңа арнайы киімдерімен жабдықтауды яғни жаңағыдай салмақ көтеретін алу дегенді біз кішкене сол жаққа ақша қимай жатады негізі кішкене бұл жерде кішкене сараңдық та бар да негізі соны ескеру керек сондықтан бұл жерде кәсіпкерлер алдымен адамның құндылығы құнды екенін ескерген жөн де бұл жерде нұрболат мырза иә yeah. бұл жерде енді ә, біз екі жақты айтып жатырмыз ғой жұмыс беруші оның ә, техникалық қауіпсіздігіне жауап беру керек құралдарын барлығын алып беру керек деген нәрселерді екінші тараптан жұмыс ә, жұмысшының да жаанемқұрайлылық туралы айтып жатырмыз бұдан өзге де негізінен жұмыс процесінде адамның оқыс жағдайға түсіп қалуына себеп болатын факторлар бар мен енді бұл нәрсені бір айдаладан алып келіп бір айтпай нақты дәлелмен айтайын менің жасұлан әбенов деген ауылдасым болды 91 бірінші жылы туған жігіт ыыы ол дорстрой деген мысалға жол салатын компанияда жұмыс істеді сол жерде ө, жұмыс істеп жүрген кезде өндірістік жарақаттан былтыр қайтыс болды немесе осыдан екі жыл бір жарым жылын екен қайтыс болды қалай болды оқиға оқиға бұл нақты мен айтып берейін өйткені соттың шешімі шыққан оқиға қалай болғаны жөнінде нақты баға берілген ол жерде өзінің негізгі мойнындағы атқарылатын жүкті жұмысын орындап келіп түскі үзіліске келіп обед ішкеннен кейін бір сағаттық па уақытында ол демалып алайын деп өзінің жаңағы вахталық режимде ғой енді демалып алайын деп орнына жатқан кезде бригадирі оятып алады да түскі үзіліс кезінде оятып алады да өзіне қатысы жоқ бір техниканың ә, несін не сваркілеуге жібереді сварщикке көмекші ретінде жібереді сол кезде жазатайым жаңа техникадан ортада жаңағы апат болып ә, атылған кезде ә, екі адамның өмірін бірден сол жерден жалмайды ә, енді бір қызығын қараңыздар ол жердегі компания жауапкершілікті өзінің мойнына алған былай тұрсын кінәні жұмысшының өзіне артып қояды яғни бұл ыыы өлім жағдайына жұмыскердің өзі кінәлі өзінің жұмысына қатысы жоқ іске араласып ы яғни ешкімнің нұсқауынсыз өзінің қатысы жоқ жұмысқа араласып осындай жағдай болды деп ы жаңағы барлық мәлімдемелерінде солай жазып береді яғни ыыы алғашқы көмек көрсетілмейді Ө, медициналық жәрдем жасалмайды ол шамамен бір екі үш сағатқа дейін тірі болған бірақ жаңағы медициналық көмектің өзі дер кезінде жетпеген әртүрлі жағдайлар болады соңында қалай болды соңында соттасып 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 келді ыыы біресе жаңағы 80% процент жұмыскердің кінәсінен жиырма процент жұмыс берушінің кінәсі одан де елу қылды соңында әйтеуір жүз қателеспесем жүз процент жұмыс берушінің кінәсі деп шығарды енді қараңыздар бір үйді жалғыз өзі асырап отыр әке шешесі жұмыссыз ауылда зейнет жасына жақындап қалған өзінің жалғыз қарындасын студент қарындасын платный түрде оқытып отырған бір үйдің асыраушысы бір күнде опат болды ана үй яғни табыссыз кірсіз қалды бір ы ә, баласынан айырылды екі осындай жағдай болып тұрған кезде соттасып соттасып келіп қанша теңге өндіріп алды білесіздер ма ә, компания бас тартты яғни материалдық моральдық шығындарды өтеуден -өте -өте түбегейлі бас тартып бас келіп біз оны телевидениеде көтеріп шулатып заңгерлерге айтып адвокаттарды ортаға салу арқылы 5 миллион теңге ғана өндіріп алды 5 миллион теңге ғана ғанны? бір адамның өмірі кетті осындай жағдайлар біздің өмірімізде айналамызда толып жатыр оған мен бір ғана мысал айтып отыратын болсам бұл жауапкершілікті мойнына алмайтын компаниялардың бір мысалы болатын болса тағы бір мысалы бар менің айналамда жүрген таныстарым бар достарым бар мынау темір жолда жұмыс істейтін теміржолда жұмыс істейді ол жерде енді қанша егенмен сен ә, бүкіл каскаңды кий қолғабыңды и теміріңдіқауіпті жұмыс неше түрлі оқиғалар болды рельс көтереді басқа болады yeah, саусағы қысылып қалады сол аяқтап алайын ойымды да, айтасыз саусағы қысылып қалады сондай кезде менің бір досымның оқиғасы бар саусағының мына үш бөліктен тұратын болса мына бірінші бөлігі шабылып кеткен жұлынып кеткен да рельс қысып қалды сонда ыыы ол енді өндірістік жазатайым оқиға екен анық компания өкілдері жаңағы бригадирлері басқалары келгенде енді вахталық режимде енді бір ай біткеннен кейін үйіне қайту керек ә, ә, қой айтқан ыы бір ай біткеннен кейін қайтсаң енді ыыы жаңағы демалған бір айыңда енді айлығың тоқтайды ғой жұмыс істеген бір айың ақша төленеді демалған бір айыңа ақша төленбейді айтыпты сен қайтпа екі ай жат үш ай жат төрт ай жат біз сенің айлығыңды жүргізе береміз ең бастысы мынау шу болып арты, сыртқа шығып кету керек ол бір ай уақытысы біткенен кейін үйіне қайтып кететін болса ол дәрігердің көмегіне жүгінеді дәрігер не оқиға болды деген кезде компанияда жұмыс істеп жүрген кезде өндірістік жарақат дейді ол полицияға жетеді ары қарай іс кетеді одан кейін сотқа кетеді басқа болады ол миллиондап ақшаны өндіріп беруге мәжбүр болып қалады компания осындайдың алдын алу үшін жүздег енді ондаған жүздеген қызметкерді осындай алдаусыратып қалдырып, қалдырып қалдырып жағдайды. Ә, жасырып көпе жоқ қылып жіберіп отыр ондай жағдайлар жетіп арайт яғни тексеріс деген нәрсенің керек екенін осы жерде тексеріс керек ол обязательно керек да бірақ үлкен нысаналар тексермей жатыр деп айтуға болмайды ол кісілер биот бар жаңа тб бар барлықтары жұмыс жасап жатыр да бірақ оның ішіне кірген адамдар білікті маман ба вот соны тексеру керек сіздің досыңыз білікті маман емес болса ол электричествоға неге барады айту керек мен бара алмаймын да бауырым міне сол бибгүл ханымнан сұрағым келіп тұр бас тарта алатын еді бас тартады ет алады да ол бауырына жаңа пендешілікке салынып кетеді да қазақтар біздің көбінесе қараңызшы мен даже құрылыс нысанасында жүріп болгарканы қалай ұстайтыні ұстайтын ыы кесе алмайтын жігіттерді білемін потому что ол білікті маман емес бірақ ақша табу керек семьясын бағу керек ыы ә, жаңағы жанталасып мына астанада енді өзі білесіз ғой қыс қызды... жұмыс беруші неге өзінің өзі өзі құзыретіне жатпайтын жұмысқа жібередідә қазір ған, студияда отырып ол ы менің жұмысым емес деп айта салсын жұмысқа бармасын деп айту оңай біз енді студияда айта береміз бірақ өндіріс кезінде ондай процесстер көп анаған бар мынаған бар зыр жүгіріп жүгіріп менің полнмо кірмейді деп керіліп ешкім отыра алмайды ол жерде процесс айналып жатыр жатырегерде білікті маман болмаса ол қалай тоқты қоса алады ол сварканы өзі істемеген сварщикке қасына барып ана темірді ұстасып тұр деген болды жарайды дейді де кете ол жерде ондай болатынын ешкім ойламайды сварщик например білікті маман ба неге жібереді н еңбек құқықтарын білсін деп айтып отырмық қой иә яғни жұмсады ма бармасын бармасын бұл мәселенің екі жағы бар да ол қазір жұмыс беруші айтқан жұмысқа жүгіріп барып көмектеспесе ерте жұмыс берушімен ара қатынасы жұмыс беруші де жаңағы жұмыскердің мамандығынан тыс тапсырманы орындатуға құқығы жоқ ол жұмыс беруші де құқығын жаңағы өз жаңағы асыра пайдаланып отыр бұл жерде енді келісіп отырмын мен бір жағынан мына сот мәселесі мысалы 5 миллион ғана өндіріп алды ол жерде енді соттың деңгейіне де байланысты ғой әрине сот жүйесіндегі проблема ол енді біздің басымыздан асып тұрған проблема кәдімгідей ыыы бұл жерде мен енді заң заңнама тұрғыда айттық еңбек қауіпсіздігі туралы заң одан бөлек біздің фракциямыз ыыы ә, кәсіподақ мәселелер бойынша заң жобасын ә, енгізді мәжіліске және де айтып кеттіңіз ғой жаңа елу елу бес жасқа оған дейінді көтеру керек еді негізі біздің партиямыз бірнеше жылдан бері оны айтып келе жатыр мына зейнет жасын төмендету мәселесі бойынша бірақ енді ғана осы жағдай болғаннан кейін бізді естіді осындай шаралар қолданылып жатыр бұл жерде мен әріптестермен келісемін бірінші кезекте бақылау органдарының жұмысын күшейту құзыретін күшейту және де мына біздің де ішінде болды ол мораторий мәселесін алып тастау қазіргі таңда себебі бұл жерде адамның өмірі деген мәселе туындап тұр сол себепті бұл ең маңызды құндылық осы жерде нақты қадағалау органдарына мүмкіндігінше көп құзырет беру керек деп санаймыз мхм жақсы шынар ханым осы кәсіподақ ұйымы десе бізге бір жаңағы демалыс орнына жолдама беретін иә мекеме секілдіжаң жылсыйлық беретінсыйлық береінмаған сола елестейді негізі бәрімізге де солай елестейді иә маған сол жаңағы кәсіподбайқасаңыздар көп адамдар шағымданып жатады осы кәсіподақ ұйымы сол әкімшілік тарап немесе осы кәсіпорынның басшылығымен бір ауыз болады да жұмыскерлердің құқығын қорғамай жатады деген көп адамдар айтып жатады ол менің ойым емес халықтың ойы қала ойайсызсол қаншалықты жұмыс жасап жатыр кәсіподақ ұйымы бұл жерде бый еңбек дауларын қаншалықты шешіп жатыр кәсіподақ дегеніміз мысалы қандай деңгейде болмасын ынау ыыы ұйым деңгейінде болсын сала қала аумақ деңгейінде немесе үкімет деңгейіде болсын кәсіподақ деген ол ыыы ол мысалы кунадилов мен емес ол жаңағындай кәсіподақ ұйымының төрайымы емес кәсіподақ деген ол барлығымыз бірігіп іыы барлық халықтардың бірігіп істейтін шаруа ол жергілікті деңгейде болсын қандай да бір шешілмеген мәселелер не болмаса салалық деңгейде болсын не болмаса республикалық үкіметтің алдында деңгейде болсын бірігіп қоса жаңағыдай көп түкірсе көл болады деген сияқты шешетін мәселе әрине ә, көп жағдайлар көп мәселелер бір күндік шаруалар емес бірақ біздегі басты принцип ол ә, мысалы тамшылық принцип та тамшы тасты несімен теседі ол ауырлығымен теспейді ғой ол тұрақтылығымен теседі әрине көптеген мәселелер бар бірақ Қасып... өз құзыретіміздегі мәселелерді шешуге тырысамызнегізг Қасып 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 міндеттері төрт бес пункті бар да мысалы ол жаңа с екі пунктті ғана екі пункт білеміз дақ жаңа жылда сыйлық аламыз балаларымызға екінші жаңағындай санаторийлар бар ғой анау сарыағашта сол жаққа жіберу бітті осы екі ақ қадағалап отыратын бір мекеме керек сияқты осындай бір қауіп қауіпсіздікті адамның құқығын жаңағындайббгүл ханым заңерсіз yeah, ғой сыйлықты біз өзіміз де аламыз демалысқа өзіміз де бара аламыз кәсіподақтың жұмысына көңіліңіз тола ма сіздің мен ба иә шындық айтайын ба шын не қыламыз жасырып оны иә негізі енді кәсіподақтар ол біріншіден менің әріптестерім біз жал, жалпы осы еңбек қатынастарында бірге жұмыс жасап жүрміз ғой жоқ екіншіден екіншіден енді ыыы барлық кәсіподақтар дұрыс жұмыс жасамайды деп айтуға болмайды себебі енді оның бес саусақ бірдей емес арасында жақсы жұмыс адал қызмет атқарып жүрген кәсіподақтың төрағалары бар бірақ оның арасында мысалы кәсіподақты жаңағы пайда табу көзі ретінде қарап жүрген де азаматтар бар кәдімгі отбасылық бизнес ретінде қарап жүрген адамдар бар ай сайын жаңағы ай сайын төбесінен ақша түсіп жатады да мысалы кәсіподақтың мүшелерінен республикалық деңгейдегі мысалы жұмыс жасайтын кәсіподақтар болады мысалы барлық қазақстанның түкпір түкпірінен ақша түсіп жатыр да бірақ енді осы кәсіподақтың мүшесінен сұраса сен кәсіподақтың төрағасының атын білесің ба бі, білмеймін дейді да? ондай да көрдіңіз ба сонда ана кісі өзінің жалақысынан ақшасы ай сайын кесіп жатқанын біледі бір пайызы кетіп ватқанын бірақ кімге кетіп жатқанын білмейді және де не үшін кетіп жатқанын білмейді мен сондай қарапайым халықпен жұмыс жасаған кезде түсіндіріп жатамын да сіз дүкенге барған кезде ақшаңызды төлейсіз ғой төлеймін енді ана азық түлікті сіз сол жерде тастап кетпейсіз ғой Жоқ, дейді енді кәсіподақпен yeah. жұмыс кәсіподаққа кірген кезде деймін да ақшаңызды төлеп отырсыз ғой енді сіздің құқығыңыз бұзылып отыр қазір сіз не үшін маған ақшаңызды төлейсіз сіз маған заңгер ретінде маған келмеңіз сіз қайта барып ана кәсіподаққа жылдар бойы төлеген ақшаңыздың есебін сұраңыз деймін да сол жерге барып менің құқығымды қорғауға сіздер міндеттісіздер деп сол жерден талап етіңіз дедім неге сіз екі рет ақша төлейсіз міне руслан мырза қараңызын была жазылған ыыы кәсіподақ ұйымы сырттан болған даумен ішкі даудың кезінде жұмыскердің құқығын қорғау керек бірақ сырт түгілі ішкі мәселенің өзін шешіп бере алмай бірінші вот кәсіподақ деген не нәрсе ол немен айналысады дегенде мысалға өзі қазақта сөз бар ғой жаңағы ыыы жалғыздың үні шықпас жаяудың шаңы шықпас дейді кәсіподақ деген бұл мынау бір ұйымның ішінде енді біз қазір республикалық деңгейдегі бірлестіктер болмаса облыстық аудандық деңгейдегі бір бірлестіктер болмаса салалық деңгейдегі бірлестіктерді айтып отқаным жоқ кез келген кәсіпорынның болмаса ұйымның ішінде кәсіподақ деңгейіндеқара қарайықшы кәсіподаққа адамдар ә, не үшін бірігеді кәсіподаққа адамдар коллективті түрде ұжымдық түрде өздерінің ортақ құқықтарын қорғау үшін кәсіподаққа бірігеді чтобы жаңағы і ә, күш болу үшін ә, немесе жұмыс берушімен болмаса қарама қарсы оппонент тараппен ә, тең деңгейде ә, келіссөздер жүргізіп өздеріне белгілі бір жаңағы басымдықтар болмаса бір льготалар немесе бір көмектің түрлерін алу үшін мысалға бірігеді құқық бұзушылықтар болған жағдайда ы ә, мынау ә, ортақ барлығының жаңағы мүддесін бірге қорғау үшін бірігеді да бірақ кәсіподақтар дегенде жаңағы мен бибігүл ханыменде де сіздердің айтып жатқан әңгімелеріңізбен де толық келісемін бұл жерде де шынымен де барлығы бірдей ііі қорғамайды екен болмаса барлығы бірдей қорғайды екен деп айтқан ол өте дұрыс емес өйткені ол әр ұйымдағы кәсіподақтың төрағасына кәсіподақтың мүшелеріне олар осы кәсіподақтан өздерінің жаңағы мүдделерін талап етіп жатыр ма талап ете алмай жатыр ма соған өте байланысты тығыз нәрсе мысалға ол кез келген кәсіподақтың өзінің белсенділік деңгейі болады ғой мысалға ә, кейбір кәсіподақтар мысалға жұмыс берушімен шынымен де партнер ретінде тең отырып келіссөздер арқылы мынау коллективтік шарт деп айтады жаңағы ұжымдық шарттар кез келген кәсіпорынның ішіндегі соған белгілі бір ұжымның өзінің талаптарын ііі қоса алады ал кейбір ііі ә, кәсіподақтар мысалға ол белсенділік төмен болған жағдайда немесе бір білімі жетпеу жағынан болсын ы ә, мысалға жұмыс берушіден өзініңы ә, жаңағы белгілі бір талаптарын оған өткізе алмай қалатын жағдайлар өте кеп көп кездеседі мүмкін Сонтыттан, насихат жұмыстарын дұрыс жүргізбейтін шығар неге өткізе алмайды ол ы ә, бұл жерде енді ол кәсіподақтың күшіне байланысты біріншіден кәсіподақтың ә, мүшелерінің санына байланысты кәсіподаққа кіресің ба кірмейсің бе ондай таңдау жоқ мекемелерде бар білмейсің жұмысқа кірдің автомат түрде үстіңнен әйтеуір айлық ұсталып жатыр сен оны сұрамайды жұмысқа кірген кезде қол қойдырып алады қараңыз yeah, енді yeah, мен айтып тастайын отказ беру құқығы бар екенін білмейтін жұмыскерлер бар және ол ортақ жаңағы төрағасын ауыстыру құқығы бар екенін білмейді қай тұрғыдан оны жаңағы оның еңбек кезіндегі қандай құқықтарын қорғай алатынын білмейді яғни бұл кәсіподақтардың жұмысының яғни ыыы жаңағы төменгі деңгейде екенін білдіреді олар ы түсіндіріп отыратын болса біз сіздермен бірлесіп мынандай мынандай жұмыстар атқара аламыз мынандай нәрселерге сіздердің құқықтарыңыз бар бізден мынадай нәрсе талап етіңіздер сіздер сол үшін ақша төлеп отырдыңыздар деп айтып отыратын болса онда адамдар барады ғой біліп отыады депутаттар іздеп бармайды бізге келмейді журналистер сияқы барады да кәсіподақпен бірінші сөйлесе еді кәсіподақтың бар екенін мына кісі дұрыс айтып отыр мысалы біраз жұмыскерлер кәсіподақтардың вообще функциясын білмейді иә дәл қазір осы кәсіподақ ұйымынан келген ә, спикерлерге жолдайыншы сұрақта оқыс оқиға орын алған кезде қаншалықты сіздер ықпал айта аласыздар осы жұмыскердің немесе жұмыс берушінің талаптарының қорғалуына немесе ә, сақталуына ара жігін ажыратуға ол ұйымда кәсіподақ бар ма жоқ па оған қарамастан мысалы біздер мынау астана қаласында бүкіл жүрдістерге қатысып білеміз бүкіл нау, тергеу бойынша комиссиялармен ембек еңбек инспекцияларымен бірлесіп мысалы себептерін анықтаймыз Сон құзырлы органдарға мысалы полиция департаменттеріне беріп ары қара қарай мысалы жағдай не болды Сон келесі отырыста мынау жұмыс беруші шақыртып осы оқиға болды сосын болдыртпас үшін не жасадым деген сияқты мәселелерді қарастырып толығымен қадағалайіз атсалысасыздар иә yeah. бірінші мәселе бұл тағы да жаңағы құқықтық сауаттылық мәселесіне келіп тірілеміз екіншіден ақпараттың жетіспеушілігі мүмкін оны мойындау керек та үшіншіден біздің мысалға біз тек қана кәсіподақты жаңағы оқыс жағдай кезіндебір бір ұжымда бір жағдай орын алған кезде бару керек немесе ыы жаңағы жылына бір рет жаңағы сыйлық беретін балаларға жаңа жылға немесе жаңағы бір жерге путевка беретін ұйым ретінде қараймыз да кәсіподақтың одан да басқа қаншама жұмысы бар ғой жаңаы айт заңға осы кәсіподақтар бойынша ыы ә, кәсіподаққа бірігу мәселесі үш адамнан бастап ыыы ә, бастамашылық етуге сияқты нормаларды қарастырып жатырмыз себебі қазір ойымша кәсіподақтар біраз кішігірім монополияға айналып өзін не білсе соны істеп жүрген сияқты сол себепті бұл жерде заңнамалық өзгерістер енгізу керек деп білемін негізі түптеп келгенде еңбек қауіпсіздігін қалай күшейтеміз рұқсат болса еңбек қауіпсіздігін күшейту бойынша жаңа енді біраз талқылау болды ғой бұл жерде мен барлық спикерлердің айтқанында енді әрқайсысының жаны бар деп ойлаймын ыы ханым басқа да спикерлер қадағалау функцияларын күшейту керек деп айтты мен бұған қосар едім жаңағы ө, сақтандыру Ө, механизмін Ө, Ө, сақтандыру механизмінің мүмкіндіктерін біз көбірек пайдалануымыз қажет мысалға жаңа әріптесім төлеген мырза да айтып өтті бізде мынау еңбек инспекциясы бойынша немесе жаңағы көші қон жағдайларын қадағалау бойынша қадағалаушы органдардың жаңағы штат саны олардың барлығын қамтуға жетпейді дейді осы жағдайда мысалға мынау сақтандыру ұйымдарының жаңағы мамандары инспекторлары басқа нәрселер болса олар ол нәрсе ол кәсіпорында бір оқыс жағдай орын алған жағдайда болмаса қауіпсіздік сақталмаған жағдайда олар қаржылай ііі ә, жаңағы интересі бар ғой егер ол кәсіпорында оқыс жағдай орын алатын болса ол өзінің қаржысымен жаңаы компенсация болсын басқа болсын материалдық көмек болсын өзінің шығынын шығынын шығын есептейді сондықтан олар сол кәсіпорындағы қауіпсіздік жағдайларын тексеруге мүмкіндігі болуға қажет яғни бизнестің өкілдері өздері финансово заинтересованный болғаннан кейін ол тексеруді ііі ә, жаңағы ә, ә, жақсырақ жасайды дегендей бір пікір бар мен ойлаймын неге негізі білім керек деп ойлаймын жұмыскерде де жұмыс берушіде егер жұмыскер өз жаңағы білімі болып заң жүзінде болып болыпңа құқықты біліп отырса яғни ол өзі талап ете алады и жұмыс беруші де сол жаңағы білім негізінде барлық жаңағы норматив актілер болсын барлығын сақтап дұрыс жаңағы қауіпсіздік шараларын сақтайды деп ойлаймын мен мына жерде кісілердің айтып отырғандарына толықтай қосыламын жауапкершілікті екі жақ бірдей алу керек сияқты жұмыс беруші де жұмысқа кірген жұмысшы да деп ойлаймын ыыы ә, екі жақты жауапкершілік шығар ең бірінші керек ең бірінші демейміз енді нақты керек нәрселердің бірі себебі біздің ә, қазақстан республикасының конституциясының ең бірінші бабында адам өмірі оның құқықтары мен бостандығы бірінші орында деп көрсетілген сондықтан жұмыс беруші тарап адам өміріне және ыы жұмысшы да өз өміріне жауапкершілік алу керек осы бірінші бапқа бойсына отырып ә, сол жауапкершілікті арқылы керек жақсы ислам мырза бибігүл ханым енді тек қана айыппұлмен шектеліп қана қойған дұрыс емес шығар иә әрине дұрыс емес бұл жерде мен ойлап жатырмын да қазір мына әріптестерімнің айтқандарымен жүз пайыз мен келісемін қолдаймын да бірақ бұл жерде барлық мәселе кез келген мәселе біздің қоғамда жалпы сауатсыздықтан туындайды да енді ойлап жатырмын енді шынымен де жаңағы біздің кейіпкеріміз болды мысалы мектепте құқық негіздері деген пән оқытып жатыр мұғалімдерге ақша төлеп жатыр мысалы да сонда нәтиже жоқ сонда енді ойлап жатырмын да енді Егер нә... нәтиже болмаса сол кісілерге төлемей сол ақшаны бюджеттен тағы да ақшаны қосып берсін жалпы халықты осы құқықтық сауаттылығын арттыруға арналған тегін курстар өткізу керек бюджеттен барып, ақша бөліну керек кәдімгідей мектепте оқытып жатыр ақша кетіп жатыр бірақ нәтиже болмаса ол жерден алып тастап басқа адамдарға беру керек та халықпен жұмыс жасай алатын адамдарға Әр, тегін дегенге тегін Te, бірақ тегінді біздің халық кей кезде түсінбей қалады тегін сол? нәрсені алған кезде құнсыз болып қалады да құнсыз бағаланбай қалады бірақ бұл жерде енді біздің негізгі Құнай, не, не мысалы швеция швейцария деген халықтар ә, мемлекеттер бар ғой ол жерде неге мысалы 2014 мың он төртінші жылы мен швейцарияда оқып оқы келдім сол кезде қазір білмеймін енді 2014 жылы мен сұрадым мұл, профессордан сіздерде жалпы еңбек дауларының саны қандай деймін да ноль пайыз дейді неліктен себебі жұмыс беруші де жұмыскер де заңды, жаңағы орындау мәдениеті жоғары деңгейде екеуі сауатты болып жатса екеуінің арасында дау туындамайды дау туындамаса ертең сот та мысалы жұмыссыз отырады мысалы иә адам зардап шекпейді өлім фактілері болмайды бұл жерде бір мен айтып кетейінші осы эфирді пайдалана отырып енді үшінші жыл болды ғой мысалы да мораторий жарияланды орташа және шағын бизнесті жаңағы тексеруден босатты осы сәтті пайдалана отырып кәсіпкерлер мысалы жұмыскерлердің құқығын бұзып жатыр hmm. мен бірнеше рет жаздым осыны бар ғой былтыр да жаздым фейсбукта да жаздым бірнеше рет тікелей эфирде де да айттым именно осы ембек жаңағы инспекциясына байланысты ембек адамына байланысты мораторийді алып тастау керек себебі yeah. ең көп нарушение құқық құ, бұзушылықтар именно осы орташа және кішігірім бизнесте ірі компанияларда ондай жоқ біріншіден олар босатылған жоқ екіншіден ол жерде білікті заңгерлер бар білімді жаңағы HR-лар бар олар заңды бұзбайды себебі ол жерде бес мың он мың адам жұмыс жасайды көбінесе құқық бұзушылықтар осы орта және кішігірім бизнесте сол себепті именно осы жерден еңбек адамына байланысты мораторийді да алып тастау керек та себебі еңбек адамның құқығы моратория десек мысалы жаңағы еңбек инспекциясына жүгінген кезде еңбек инспекциясы қай кезде ғана тексеріс жүргізе алады прокурордың рұқсатымен ғана ал прокурор рұқсат бермесе ол кісілерге де негіз болмайды да тексеру жүргізуге енді мынау қазір жыл соңына дейін қабылданатын қауіпсіз еңбек тұжырымдамасында осы жоғарыда әріптестерім айтып кеткен барлық мәселелер қарастырылған жеті бағыт бар онда жұмыс егер де сол тұжырымдама қабылданып және де оны қабылдап былай тұрып іске өмірге ә, асыратын болсақ қай деңгейде болмасын иә сол кезде ғана біз жаңағындай салдарымен ғана емес себептерімен күресіп мынау ә, мысалы өндірістік қауіпсіздік мәселесін оң динамикасын көзбен көріп қолмен ұстай алатын жағдайға жетеміз бәрекелді бүгінгі бағдарламада жаңа қадамның студиясында Оқылықтардың барлығы айтылды және жаңа қадамдар да ұсынылды деп білеміз қосарларыңыз бар ма тағы мың алғыс осылай студияға келіп пікір білдіргендеріңізге аман болыңыздар істеріңізге береке тілейміз қазақта жайлы жерде жатсаң жақсы түс көресің деген сөз бар иә yeah, жақсы жайлы қауіпсіз жерде жұмыс істесең еңбекте жемісті болмай ма бірақ жемісті еңбектен бұрын адамның өмірі бірінші орынға қойылуы керек біздің ата заңда солай мұны әр жұмыс беруші де ұмытпаса екен ең басы отбасымыздан жұмысқа жұмыстан отбасымызға аман есен қайта оралайық бүгінге айтар осы бағыт бізден қадам сізден ағайын айтып ең сүйікті әнімді билеп айтып жаным менің ғажайып күйінеді қымбат жандар күтеді үйде мені ең сүйікті әнімді билеп айтып үйге қайтып келемін үйге қайтып қайтамын бол неге көңілді күйде аяқталды бүгінгі менің жұмысым ғажайып қалам хансарай маған үйім менің бақытым менен ырысым қайдамын үйге көңілді күйде аяқталды бүгінгі менің жұмысым ғажайып қалам сарай маған үйім менің бақытым менен ырысым бүгінгі менің жұмысым ғажайып қалам хан сарай маған үйім менің бақытым менен нырысым қайтабыл үйге көңілді күйде аяқталды бүгінгі менің, менің жұмысым ғажайып қалам хан сарай маған үйім менің бақытым менің ырысым